Бір түн, бір ғана түн оның бүкіл өмірін өзгертті. Күйеуін аман алып қалу үшін Жазира өз арын таптатуға мәжбүр болды. Бірақ ол шындық ашылған күні. Күйеуінің көзіндегі жек көрушілік бәрінен ауыр еді. Түн қараңғы еді. Терезеге соққан жаңбырдың дыбысы ескі пәтердің ішін мұңға толтырып тұрған. Ас үйдегі әлсіз шам ғана жанып тұр. Жазира үстелдің шетіне үнсіз сүйеніп отырды. Алдындағы шай баяғыда суып қалған. Ішкі бөлмеден жөтелдің дауысы шықты. «Жазира, су берші», деді әлсіз үн. Әйел орнынан асығыстырып стаканға су құйып әкелді. Төсекте жатқан Асқардың жүзі әбден азып кеткен еді. Бұрын ауылда ең еңбекқор, ең жайдары жігіттердің бірі болатын. Қазір ауру оны танылмастай өзгерткен. Дәрігерлер оның бүйрегіне шұғыл отаға қажет екенін айтқан. Бірақ отаға керек ақша 7 миллион теңге. Бұл ақша олар үшін қол жетпейтін арман секілді еді. Жазира күндіз тігін цехында жұмыс істейді, кешке үй тазалайды. Бірақ тапқан табысы дәрі мен пәтерақыдан артылмайтын. Сол түні Асқар ұйықтап кеткен соң, әйел терезенің алдына барып үнсіз жылады. «Не істеймін?» деп сыбырлады ол, көз жасын сүртіп. Сол сәтте телефонына хабарлама келді. «Ақша керек болса хабарлас, көмектесе аламын». Жіберген адам Руслан. Бір кезде кафеде бірге жұмыс істеген, ақшалы, өзіне тым сенімді адам еді. Жазираға бұрыннан көз тастайтынын да жасырмайтын. Әйел хабарламаны оқып отырып, телефонын бірден өшіріп тастады. Бірақ жүрегі мазасызданып кетті. Келесі күні ауруханадан қоңырау соқты. «Уақыт жоғалтуға болмайды. Бір апта ішінде операция жасалмаса, жағдай қиындауы мүмкін», деді дәрігер. Жазираның аяғы қалтырап кетті. Қаланың көшесінде келе жатып, аялдамада ұзақ тұрып қалды. Адамдар жанынан асығып өтіп жатыр. Біреу күліп сөйлеседі, біреу телефонға үңілген. Ал оның әлемі қирап жатқандай еді. Телефоны тағы шырылдады. Руслан. Жазира біраз қарап тұрды да, ақыр көтерді. «Тыңдап тұрмын. Ойланып көрдің бе?» Әйел үнсіз қалды. «Қандай жұмыс?» деді әрең. Арғы жақтан баяу күлкі естілді. «Bir кеш қасында боласың. Ешкім ештеңе білмейді». Жазираның жүрегі зу ете түсті. «Қанша төлейсің?» «3 миллион». Әйелдің көзіне жас келді. 3 миллион. Бұл Асқарды аман алып қалуға жақындататын ақша. Бірақ оның ары, намысы. «Мен ондай әйел емеспін», деді дірілдеген үнмен. Руслан ауыр күрсінді. Өмір кейде адамды таңдаусыз қалдырады. Жазира. Қоңырау үзіліп кетті. Түнде Асқар ұйықтап жатқанда, Жазира оның қасында ұзақ отырды. Осы адам үшін қанша қиындық көрді. Бірге ашта болды, бірге армандады. Асқар ешқашан оған дауыс көтебен емес. Бар тапқанын үйіне әкелетін. Тек тағдыр ғана оларды аямады. Жазира күйеуінің жүдеп кеткен жүзіне қарап отырып, көз жасын тия алмады. «Сені жоғалтып алмаймын», деді сыбырлап. Сол түні ол өміріндегі ең ауыр шешім қабылдады. Таң бозарып атқанда Жазира әлі ұйықтамаған еді. Көз алдында тек Асқардың жүзі. Аурухана. Дәрігердің сөзі. Уақыт ас. Ас үйде үнсіз отырған әйелдің жанын қорқыныш жеп бара жатты. Өзінен жиіркеніп отыр. Бірақ күйеуін жоғалту одан да қорқынышты еді. Асқар оянғанда Жазира күлімсіреген болып көрінуге тырысты. «Түнде ұйықтамадың ба?» деді ер адам әлсіз жымиып. «Жоқ, жай ғана басым ауырып тұр». Асқар әйелінің қолынан ұстады. «Шаршадың ғой». Осы бір қарапайым сөз Жазираның жүрегін одан сайын ауыртып жіберді. Ол орнынан тез тұрып кетіп қалды. Көзіне жас келіп бара жатқанын күйеуіне көрсеткісі келмеді. Түске қарай Руслан тағы хабарласты. «Кешкі 8-де Роял қонақ үйіне кел». Жазира үндемеді. «Ақша дайын болады», деді Руслан сабырлы үнмен. «Мен тек сөйлесуге барам», деді әйел өзін алдағандай болып. Арғы жақ тағы күлді. «Қалай ойласаң да өзің білесің». Қоңырау аяқталды. Кешке дейін Жазира өзімен өз арпалысты. Біресе бармаймын дейді, біресе Асқардың хәлі есіне түседі. Соңында ескі шкафты ашып, көптен кимеген қара көйлекті алып шықты. Айна алдына келгенде өз бейнесінен өзі шошып кетті. Көзінің асты көгерген, жүзі
мұңға толы. Кешір мені, деді ол айнадағы өзіне қарап. Кешкі қала шамдары жарқырап тұрды. Роял қонақ үйінің алдына келгенде Жазираның жүрегі қатты соғып кетті. Мұндай жерге ол бұрын кіріп көрмеген. Қымбат көліктер, күліп жүрген адамдар, бәрі бөтен әлем секілді. Руслан оны кіреберісте күтіп тұр екен. Қара костюм киген, өзіне сенімді. Келдің бе? Деді баяу ғана. Жазира үндемеді. Руслан әйелге ұзақ қарап тұрды. Әлі де кеш емес, қаласаң кетіп қал. Жазира көзін төмен түсірді. Маған ақша керек. Осы сөзді айту оған өте ауыр тиді. Руслан терең күрсінді. Жүр. Олар мейрамхананың VIP залына кірді. Іште баяу әуен ойнап тұр. Үстел үсті толған қымбат тағам. Бірақ Жазираның тамағынан ештеңе өтпеді. Руслан оған қарап отырды. Асқарды қатты жақсы көресің бе? Жазира бірден жауап бермеді. Сосын ақырын ғана. Ол менің өмірім. Руслан көзін тайдырып әкетті. Бір сәт үнсіздік орнады. Кейде өмір әділетсіз болады, деді ол баяу. Жазира сол сәтте орнынан тұрып кеткісі келді. Бірақ дәл сол уақытта ауруханадағы дәрігердің сөзі есіне түсті. Бір апта. Қолы дірілдеп кетті. Руслан қалтасынан конверт шығарып, үстел үстіне қойды. Мұнда 3 миллион бар. Жазира конвертке ұзақ қарап отырды. Өмірінде мұнша ақшаны бір жерде көрмеген. Көзіне еріксіз жас келді. Неге жылайсың? Деді Руслан. Себебі мен өзімді жоғалтып жатқандаймын. Руслан үнсіз қалды. Сол түні Жазира үйіне түн ортасында ғана оралды. Пәтер іші қараңғы. Асқар ұйықтап жатыр екен. Жазира ақырын барып төсептің шетіне отырды. Күйеуінің жүзіне ұзақ қарады. Сосын үнсіз жылап жіберді. Сен үшін, бәрі сен үшін, деді булығып. Бірақ дәл сол сәтте Асқар көзін ашып қалды. Асқар көзін баяу ашты. Қараңғы бөлмеде Жазираның жылап отырғанын көріп, бірден көтерілмек болды. Жазира, не болды? Әйел шошып кетті. Көз жасын асып сыртып, теріс қарап отырды. Ештеңе, жай ғана шаршадым. Асқар оның дірілдеген даусын бірден сезді. Маған қарашы. Жазира бұрылмады, себебі көзіндегі мұңды күйеуі көрсе, бәрін түсініп қояма деп қорықты. Асқар әлсіз қолмен әйелінің қолынан ұстады. Сен соңғы кезде өзгеріп кеттің. Осы сөз жүрегіне пышақтай қадалды. Жазира ернін тістеп үнсіз қалды. Бір нәрсе болып жүрме? Деді Асқар ақырын. Жоқ, маған өтірік айтпа. Жазира орнынан тез тұрып кетті. Дәрінді іште, ұйықтай берші. Дауысы қатқыл шығып кеткеніне өзі де таң қалды. Асқар үнсіз қалып қойды. Бөлме ішін ауыр тыныштық басты. Таңертең Жазира ерте шығып кетті. Асқар оның соңынан ұзақ қарап жатты. Көңіліне бір қорқыныш кірген, бірақ не екенін өзі де түсінбейді. Жазира көшеде келе жатып өзін жек көріп бара жатты. Кеше түннен бері айнаға қарауға батылы жетпеген. Сөмкесіндегі ақша ауыр тас секілді сезіледі. Бірақ сол ақша Асқардың өмірін сақтап қалуы мүмкін еді. Ол бірден ауруханаға барды. Дәрігер қағаздарды қарап отырып, егер ақшаны толық жинасаңыздар, келесі аптаға операция қоямыз, деді. Жазира үнсіз басын изеді. Көзіне жас толып кетті. Үміт. Көптен бері алғаш рет үміт пайда болғандай. Кешке қарай Руслан тағы хабарласты. Ақша жетпейді ғой әлі. Жазира жүрегі шімете қалды. Қалғанында берем. Әйел тоқтап қалды. Не үшін? Сен ақылды әйелсің, түсініп тұрсың. Жазира көзін жұмып алды. Жоқ, енді болмайды. Онда күйеуіңнің жағдайын өзің білесің. Қоңырау үзіліп кетті. Әйел аялдаманың ортасында тұрып қалды. Айналасы у-шу. Ал оның ішінде тек бір сұрақ. Асқарды құтқару үшін тағы неге барамын? Үйге келгенде Асқар ояу отыр екен. Жазираны көріп жымиғысы келді. Бірақ әйелдің жүзіне қарап жымиысы өшіп қалды. Қайда жүрсің соңғы кезде? Жұмыста. Күнде түнде ме? Жазира үндемеді. Асқар ауыр күрсінді. Мен саған сенемін, бірақ жүрегім тыныш емес. Осы сөзден кейін Жазираның шыдамы үзіліп кетті. Мен не істейін сонда? Деді көзіне жас алып. Асқар шошып қалды. Жазира, мен шаршадым.
Ақша жоқ, сенің ауруың бар. Күнде қорқамын, күнде. Дауысы дірілдеп кетті. Асқар үнсіз басын төмен түсірді. Бірнеше секундтан кейін ғана: кешір мені, деді баяу. Осы сөз Жазираны мүлде сындырып жіберді. Ол жылап жіберді. Сен кінәлі емессің. Асқар әйеліне ұзақ қарап отырды. Сосын ақырын: мен жоқ болып кетсем, өзіңді қинама. Ондай сөз айтпа, деді Жазира айғайлап. Шындық қой. Жоқ. Жазира күйеуін құшақтап қатты жылады. Ал Асқар оның арқасынан сипап отырып, ішінен бір сұмдықтың болып жатқанын сезген еді. Сол түні екеуі де ұйықтай алмады. Асқар көзін жұмғанымен көңіліндегі күдік маза бермеді. Жазира бұрын мұндай емес еді. Қазір бір түрлі, бірде ашуланады, бірде үнсіз қалады, бірде жалғыз өзі жылайды. Ал Жазира терезе алдында таң атқанша отырды. Көше шамдары баяу өшіп жатты. Ол өзін екіге бөлініп кеткендей сезінді. Бір жағы: тоқта, бұл кінә, бұл апасыздық. Екінші жағы: Асқар өліп қалса ше. Осы ой оны іштен жеп бара жатты. Келесі күні Жазира жұмыста отырғанда телефонына тағы хабарлама келді. Руслан: кешке кездесеміз, соңғы рет. Жазира бірден өшіріп тастады. Бірақ арада 10 минут өтпей қайта жазды: қалған ақша дайын. Әйелдің қолы мұздап кетті. Қалған ақша. Демек, операцияға толық жетеді. Ол тігін машинасының алдында отырып қалды. Құлағына айналадағы дыбыстар да естілмейді. Тек Асқардың сөзі. Мен жоқ болып кетсем, жоқ, деді ол ақырын. Сол сәтте шешім қабылдады. Кешке Жазира үйге ертерек келді. Асқар диванда отыр екен. Бүгін оның түрі тіпті нашар. Дәрі іштің бе? Деді әйел даусын қалыпты шығаруға тырысып. Іштім. Асқар әйеліне ұзақ қарады. Сен жыладың ба тағы? Жоқ, өтірік айтып үйреніп кетіпсің. Жазираның жүрегі тоқтап қалғандай болды. Не айтып отырсың? Асқар баяу орнынан тұрды. Мен аурумын, бірақ соқыр емеспін. Бөлме үшін үнсіздік басты. Соңғы күндері сен мүлде басқадан болып кеттім. Жазира не айтарын білмеді. Бір нәрсе болып жүр, деді Асқар. Жоқ дедім ғой. Көзіме қарашты айт. Жазира қарай алмады. Сол сәтте Асқардың жан дүниесі қирап бара жатқандай еді. Ол үнсіз күліп жіберді. Түсіндім. Асқар, олай емес. Онда қалай? Дауысы алғаш рет қатты шықты. Жазира селк ете қалды. Мен сені өмірімнен артық көрдім, Жазира. Күйеуінің көзіне жас келгенін алғаш рет көрді. Не болып жатыр өзі? Жазира булығып жылап жіберді. Мен сені құтқарғым келді. Асқар үнсіз қатып алды. Не? Мен қорықтым. Сені жоғалды қаламын ба деп қорықтым. Әйел сөзін жалғастыра алмай жылады. Асқардың жүзі бозарып кетті. Бірнеше секунд үнсіз тұрды. Сосын баяу ғана: сен не істедің? Жазира жерге отырып қалды. Кешірші мені. Асқар артқа шегініп кетті. Оның жүрегіне біреу пышақ сұққандай еді. Жоқ. Дауысы әрең шықты. Жоқ. Жазира. Әйел еңіреп жылап жіберді. Мен басқа жол таппадым. Асқар қабырғаға сүйеніп тұрып қалды. Көзі босап кеткен. Сол сәтте оның еркектік намысы да, жүрегі де бірге сынған еді. Үй ішін өлі тыныштық басты. Жазира еденде жылап отыр. Ал Асқар қабырғаға сүйенген күйі қатып қалған. Ол дәл қазір не сезіп тұрғанын өзі де түсінбейтін. Ашу ма, өкініш пе, жек көру ме? Жүрегі өртеніп бара жатқандай еді. Кім? Деді ақыры күңгірт үнмен. Жазира көзін көтере алмады. Айтшы маған, кім? Әйелдің ерні дірілдеп кетті. Руслан. Асқар көзін жұмып алды. Бір кезде сол адамды сырттай танитын. Бай, паң, ақшаға бәрін сатып аламын деп ойлайтындардың бірі. Асқар ауыр күліп жіберді. Бірақ ол күлкіде мұң ғана бар еді. Демек, мені аман алып қалу үшін өзіңді құрбан еттің бе? Жазира жылап басын изеді. Мен сені жоғалтқым келмеді. Асқар көзіндегі жасты көрсетпеуге тырысып, теріс бұрылды. Неге маған айтпадың? Айта алмадым. Екеуміз бірге аш жырдық қой. Бірге қиналдық. Сонда да мұндайға бармас едік.
Жазира айқайлап жылады. Сен өліп қаласың ба деп қорықтым. Осы сөзден кейін бөлме қайта үнсіз қалды. Асқар диванға баяу отырып қалды. Басы айнақ кеткендей, өзін қорланған адамдай сезінді. Күйеу ретінде, еркек ретінде. Ол әйелін қорғай алмады. Қажетті ақшаны таба алмады. Сол үшін Жазира осындай қадамға барған. Осы ой жанын одан сайын ауыртты. Бірнеше минуттан кейін Асқар ақырын ғана: ақша қайда? Жазира сөмкесінен конверт тауып шықты. Асқар оған ұзақ қарады. Сосын кенет ашумен конвертті жұлып алып, бөлменің арғы шетіне лақтырып жіберді. Ақшалар еденге шашылып түсті. Маған мұндай ақша керек емес. Жазира шошып кетті. Асқар, өлсем де керек емес. Дауысы дірілдеп шықты. Мен сенің бұлай қорланғаныңды қаламадым. Жазира еңіреп жылап жіберді. Ал мен сенің өлгеніңді қаламадым. Осы сөз екеуінде тоқтатып бастады. Асқар үнсіз қалды. Жазира көз жасына тұншығып отыр. Түн ортасына дейін екеуі бір ауыз сөз сөйлеспеді. Таңға жақын Асқар орнынан тұрды. Жазира диванның жанында жылап отырып ұйықтап кетіпті. Асқар оған ұзақ қарап тұрды. Бір кезде осы әйел үшін бәріне дайын еді. Әлі де жақсы көреді. Бірақ жүрегіндегі жара тым терең болатын. Ол ақырын сыртқа шығып кетті. Таңертең Жазира оянғанда Асқар үйде жоқ еді. Телефоны өшірулі. Жазираның жүрегі су ете қалды. Асқар. Ол көшеге жүгіріп шықты. Аула бос. Қоңырау шалды. Өшірулі. Көзінен жас парлап кетті. Сол сәтте телефонына бейтаныс номерден хабарлама келді. Күйеуіңді іздеп жүрсең, вокзалға кел. Жазираның жүрегі зу ете түсті. Жазираның қолы дірілдеп кетті. Хабарламаны қайта-қайта оқып шықты. Күйеуіңді іздеп жүрсең, вокзалға кел. Ол бірден үйден атып шықты. Көшеде таңғы салқын жел соғып тұр. Адамдар жұмысына асығып барады. Ал Жазира үшін уақыт тоқтап қалғандай еді. Таксиге отырып, вокзалға тезірек апарымызшы, деді дірілдеген үнмен. Көзіне жас толып кеткен. Басына мың түрлі ой келіп жатыр. Өзіне бір нәрсе істеп қойса ше, кетіп қалса ше. Вокзал іші у-шу, пойыздардың дауысы, асыққан адамдар. Жазира жан-жағына алаңда қарай берді. Асқар, деді ол адамдардың арасынан іздеп. Бірақ ешкім жауап бермеді. Сол сәтте алыстан күйеуін көріп қалды. Асқар жалғыз өзі орындықта отыр екен. Қолында кішкентай сөмке. Жазираның жүрегі аузына тығылды. Асқар. Ер адам баяу басын көтерді. Көздері қызарып кеткен. Түнімен ұйықтамағаны көрініп тұр. Жазира жүгіріп барып алдына тоқтады. Қайда кетіп барасың? Асқар үнсіз қалды. Жауап берші. Бірнеше секундтан кейін ғана ауылға. Жазира шошып кетті. Не үшін? Асқар ашшығы деп жіберді. Сен бақытты болсын деп. Не айтып тұрсың? Мен сенің өмірімді құтып жатырмын. Жазира басын шайқады. Жоқ. Иә, егер мен ауырмасам, сен мұндайға бармас едің. Дауысы дірілдеп кетті. Жазира оның қолынан ұстай алды. Мен оны өзім таңдадым. Асқар көзін тайдырып әкетті. Сол үшін өзімді кешіре алмаймын. Пойыздың дауысы естілді. Адамдар қозғала бастады. Асқар баяу орнынан тұрды. Мен кетуім керек. Жазира жылап жіберді. Мені тастап кетпе. Асқар тоқтап қалды. Көзінен жас шығып кетті. Мен қазір сағаған қарай алмаймын, Жазира. Бұл сөз әйелдің жүрегін тіліп өтті. Мен сені әлі де жақсы көрем, деді Асқар әрең. Онда кетпе. Бірақ ішім өртеніп жатыр. Жазира оны құшақтап алды. Мен сенсіз өмір сүре алмаймын. Асқар көзін жұмды. Осы әйел үшін жанын беруге дайын еді, бірақ намысы мен махаббаты арпалысып жатқан. Сол сәтте Асқардың басы айналып кетті. Ол кенет жүрегін ұстап артқа теңселді. Асқар! Ер адам жерге құлап түсті. Айналадағы адамдар шулап кетті. Жедел жәрдем шақырыңдар. Жазира күйеуінің басын құшағына алып жылап отыр. Көзіңді ашшы. Асқар, өтінемін. Асқар әрең көзін ашты. Ерні дірілдеп. Жазира. Е жаным, мен осындамын. Мен шаршадым. Жоқ, ондай сөз айтпа. Жедел жәрдемнің сиренасы алыстан естілді. Ал Жазираның жүрегі қорқыныштан жарылып кетердей соғып тұр еді. Аурухананың дәлізі бұрынғыдан да суық көрінді. Жазира қабылдау бөлімінің алдында
екі қолын қысып отыр. Саусақтары мұздап кеткен. Есіктің үстіндегі қызыл шам сөнбей тұр. Іште дәрігерлер Асқарды тексеріп жатқан. Минуттар өтпей қойғандай. Қасында отырған бір әжей, «Қызым, сабыр ет», деді жай ғана. Бірақ Жазира ештеңе естімеді. Оның ойында тек Асқар. Вокзалдағы жүзі. «Мен шаршадым». Сол сөз құлағынан кетпей қойды. Бір кезде есік ашылып, дәрігер шықты. «Туысы кім?» Жазира орнынан атып тұрды. «Мен әйелімін. Науқастың жағдайы тұрақсыз. Жүйкеге қатты салмақ түскен. Оған кіруге бола ма?» Дәрігер сәл ойланып тұрды. 5 минутқа ғана. Жазира палатаға ақырын кірді. Асқар көзін жұмып жатыр екен. Бетіне оттегі маскасы тағылған. Әйелдің жүрегі шым ете қалды. Бұрын өзін қорғайтын, күліп жүретін, бәрін шешетін адам қазір тым әлсіз көрінді. Жазира жанына келіп отырды. «Асқар». Ер адам баяу көзін ашты. Бірнеше секунд үнсіз қарады. Сосын жанарын терезеге бұрып әкетті. Жазира оның көңіліндегі ауырлықты анық сезді. «Мен кетейін бе?» деді ақырын. Асқар бірден жауап қатпады. «Қал». Жазира көз жасын білдірмей басын төмен түсірді. «Ашулансаң да болады. Жек көрсең де». Асқар әлсіз жымиып қойды. «Сені жек көрсем, жеңіл болар еді». Осы сөз Жазираның жүрегін тағы ауыртып өтті. Кешке қарай палатаға медбике кіріп, «Сізге біреу келді», деді. Жазира дәлізге шыққанда Русланды көріп, бірден сұп-сұр болып кетті. Қара пальто киген, қолында пакет. «Мұнда не істеп жүрсің?» деді әйел ашумен. Руслан сабырлы қалпы. «Асқардың жағдайын білуге келдім». «Саған қандай қатысы бар?» Дәліздегі адамдар шалт қарады. Руслан жақындай түсті. Дауысынды бәсеңдет. «Кет бұл жерден». Руслан әйелге қадала қарады. «Мен көмектесіп жатырмын. Сен менің өмірімді құрттың». Осы кезде палата есік ашылып кетті. Асқар есік алдында тұр екен. Жүзіндегі өзгерісті көрген Жазираның жүрегі тоқтап қалғандай болды. Асқардың жанары әуелі Русланға, сосын әйеліне ауысты. Дәліз іші үнсіз қалды. Руслан баяу басын изеді. «Сауық кет, бауырым». Асқар ештеңе демеді. Кек көзі суып кеткен. Руслан кетіп қалды. Ал Асқар қабырғаға сүйеніп тұрып қалды. «Ол әлі де сені іздей ме?» Жазира дереу басын шайқады. «Жоқ, мен онымен сөйлеспеймін». Асқар ащы жымиды. «Бірақ ол сен үшін ақша төледі». «Асқар, мен соны ұмыта алмай жатырмын». Жазира көз жасын сүртіп, «Мен де ұмыта алмаймын». Асқар палатаға кіріп кетті. Сол түні екеуінің арасында бұрынғыдан да ауыр үнсіздік орнады. Түн ортасы ауғанда Жазира аурухананың терезесі алдында тұрған. Қала шамдары алыстан жылтырайды. Сол сәтте телефонына тағы хабарлама келді. «Руслан, бәрі бітті деп ойлама, Асқар. Басқа амал жоқ. Өлсем де алмаймын дедім ғой». Дауысы баяу шықса да, ішінде қанша ауырлық жатқанын сездіріп тұр. Жазира орнынан тұрып кетті. «Сонда не істейміз?» «Білмеймін. Мен сен үшін бәріне бардым». Асқар күрт бұрылып қарады. «Мен сенен оны сұраған жоқпын». Палата іші бірден ауыр тыныштыққа толды. Жазира ернін тістеп қалды. Көз жасы тамағына кетеліп тұр. «Бірақ мен сені жоғалтқым келмеді». Асқар көзін жұмып алды. «Ал мен сені жоғалтып алдым». Осы сөзден кейін Жазираның тізесі әлсіреп кеткендей болды. Түсте Жазира аурухана асханасына түскен. Тамақ алуға шамасы келмеді. Бұрыштағы үстелге барып үнсіз отырды. Сол кезде қарсы алдына біреу келіп жайғасты. Руслан. Жазира орнынан бірден тұрмақ болды. «Отыр. 2 минут сөйлесеміз». «Менің сенімен сөйлесетін ештеңем жоқ». Руслан оған тік қарап отыр. «Асқар ақшаны алмай жатыр ма?» Жазира үндемеді. «Мен оны түсінем». «Сен ештеңе түсінбейсің». Руслан ауыр күрсінді. «Сен мені құбыжық көріп отырсың. Бірақ сол түні сені ешкім мәжбүрлеген жоқ». Бұл сөз Жазираның ашуын қайнатты. «Үндеме». Жанындағы адамдар жалт қарады. Руслан дауысын бәсеңдетті. «Мен сені қорлаған жоқпын. Бірақ мен өзімді қорланғандай сезіндім».
Руслан үнсіз қалды. Бірнеше секундтан кейін: сен оны қатты жақсы көресің. Жазира көз жасын тия алмай қалды. Е. Руслан жанарын төмен түсірді. Өкінішті. Не өкінішті? Ол әйелге ұзақ қарады. Мен сені бұрыннан ұмататынмын. Жазира шошып кеткендей қатып қалды. Не? Сол кафеде жүрген кезден бастап. Әйелдің жүрегі айнып кеткендей болды. Сен жындысың. Руслан орнынан баяу тұрды. Егер бір күні шашасаң, мен сені ешқашан жылатпаймын. Жазира ашумен: менің өмірімнен жоғал. Руслан кетіп бара жатып тоқтады. Бірақ сенің күйеуім қазірдің өзінде сені кешіре алмай жүр. Русланның соңғы сөзі Жазираның құлағында жаңғырып қалды. Кешіре алмай жүр. Әйел орнында ұзақ отырып қалды. Кеудесін бір ауыр тас басып тұрғандай. Бір кезде өзіне келгендей, орнынан тұрып, палатаға қарай асықты. Есікті ақырын ашқанда, Асқар керезеге қарап отыр екен. Күн сәулесі жүдеп кеткен жүзіне түсіп тұр. Жазира ішке кіргенімен ер адам бұрылмады. Дәрімді іштің бе? Іштім. Даусы суық шықты. Жазира сөмкесін орындыққа қойып, не айтарын білмей тұрып қалды. Бұрын екеуі үнсіз қалса да, жанында тыныш болатын. Қазір үнсіздік екеуін екі бөлек әлемге бөліп тастағандай. Дәрігер түсте тағы келеді екен, деді әйел жай ғана. Асқар басын изеді. Болды. Тағы тыныштық. Жазира жүрегі қысылып кетті. Асқар? Маған қараш. Ер адам баяу бұрылды. Көзіндегі мұң Жазираны одан сайын күйретті. Мен бәрін түзеткім келеді. Асқар ащы жымиды. Кей нәрсе сынғаннан кейін бұрынғыдай болмайды. Бірақ біз тырысып көреміз ғой. Білмейін. Осы екі сөз Жазираның жанын кіліп өтті. Кешке қарай Асқардың ауылдағы ағасы Қанат келді. Ірі денелі, қабағы қатулы адам екен. Палатаға кіргеннен ақ ауа өзгеріп кеткендей болды. Әй енім, деді Асқардың қолын қысып. Сосын көзі Жазираға түсті. Әйел сәлем берген. Бірақ Қанаттың түрі салқын еді. Ол бәрін естіп қойғаны көрініп тұр. Сыртқа шықшы, деді ол Жазираға. Даусы бұйрық сияқты шықты. Жазира үндемей дәлізге шықты. Бірақ есік толық жабылмай қалған. Іштен Қанаттың ашулы даусы естілді. Осыны қалай көтеріп отырсың? Жазираның жүрегі тарс ете қалды. Асқар үндемеген сияқты. Мен болсам, баяғыда кетіріп жіберер едім. Жазира көзін жұмып алды. Ішінен бәрі күйіп барады. Аға, тоқтатшы, деді Асқар әлсіз үнмен. Не тоқтатам? Ел не дейді ертең? Сенің намысың қайда? Дәліздегі әрсіз Жазираға пышақтай қадалып жатты. Ол сен үшін істеді ғой, деді Асқар баяу. Қанат ашумен күліп жіберді. Сондай жақсылықтың керегі не? Жазира бұдан әрі тыңдай алмады. Ауруханадан сыртқа атып шықты. Кешкі ауа салқын екен. Жазира баспалдаққа отырып алып жылады. Өтіп бара жатқан адамдар оған таңырқай қарайды. Бірақ дәл қазір оған бәрібір еді. Сол сәтте біреу иығына күртешесін жапты. Жазира жалт қарады. Руслан. Саған суық тиеді. Әйел бірден күртешені лақтырып жіберді. Мен сені көргім келмейді. Руслан қабағын түйді. Жылағаныңды көре алмайым. Сенің кесірінен бәрі болды. Жоқ, ол жақындай түсті. Бәріне кедейлік кінәлі. Жазира көз жасын сүртіп орнынан тұрды. Жақындама маған. Руслан оның қолынан ұстап қалды. Жазира, тыңдашы. Сол сәтте ар жақтан ашулы дауыс естілді. Қолыңды тарт одан. Екеуі бірдей бұрылып барады. Асқар аурухана есігінің алдында тұр екен. Асқардың жүзі қап-қара болып кеткен. Көзіндегі ашу бұрынғыдай емес еді. Бұл жолы ішінде жиналып қалған барлық ауырлық сыртқа шыққалы тұрғандай. Руслан Жазираның қолын бірден жіберді. Асқар, сен сыртқа неге шықтың? Деді Жазира абыржып. Бірақ Асқар әйеліне қарағанда жоқ. Бар назары Русланда. Саған не керек әлі? Руслан сабырлы қалпын сақтауға тырысты. Айғайламай сөйлесейік. Мен сенімен сөйлескім келмейді. Асқардың тынысы ауырлап кеткен. Жазира бірден байқап қалды.
ішке кірейікші, суық тиеді. Сен үндеме, деді Асқар кенет. Жазира селк ете қалды. Руслан қабағын түйіп, әйелге дауыс көтерме. Осы сөзден кейін Асқар ащы күліп жіберді. Енді сен маған қалай әйелмен сөйлесуді үйретесің бе? Мен тек сен үндеме. Аурухана алдында тұрған бірнеше адам бұларға қарап қалған. Жазира өзін жерге кіріп кетердей сезінді. Асқар баяу Русланға жақындады. Ақшаңды ал да, өмірімізден жоғал. Русланға кері шегінбеді. Сенің өмірімді құтқаруға көмектесіп жатырмын. Маған сенің көмегің керек емес. Дауысы қатты шығып кетті. Асқар кенет жөтеліп қалды. Қатты, ұзақ. Жазира қорқып кетті. Асқар. Ол ер адамның қолынан ұстай бергенде, Асқар қолын тартып алды. Сол қылығы Жазираның жүрегін одан сайын ауыртты. Руслан қабағын тиіп, қазір ұрсатын жағдайын жоқ. Асқар көзін қадап қарады. Ал сенің менің әйеліме жақындауға қақың жоқ. Ауа тіпті ауырлап кеткендей. Бірнеше секунд үнсіздік орнады. Сосын Руслан жай ғана: ол бақытсыз. Жазира шошып кетті. Тоқта. Бірақ Руслан сөзін жалғастырды. Сен оны сүйесің, білемін. Бірақ сен оны бақытты ете алмай жүрсің. Асқардың жанары мұздап кетті. Жабыл аузыңды. Шындық ауыр тиіп тұр ма? Асқар кенет Русланды жағасынан ұстап алды. Жазира айқайлап жіберді. Асқар, қойшы. Екі еркек бір-біріне қадалып тұр. Руслан да бұл жолы ашуын жасыра алмады. Сенің орнында болсам, оны баяғыда босатар едім. Асқар жұдырығын тиіп жіберді. Бір сәтте Русланның бетіне соққы тиіп кетті. Жазира шошып артқа шегінді. Айнала у-шу болып кетті. Руслан еріндегі қанды сүртіп қайта ұмтылмақ болған. Бірақ дәл сол сәтте Асқардың өзі теңселіп кетті. Жүзінен қан қашқан. Тынысы тарылған. Асқар. Ол кеудесін ұстап жерге тізерлей құлады. Жазира жылап жанына отырды. Біреу, дәрігер шақырыңдаршы. Руслан да сасқалақтап қалды. Асқар көзін әрең ашып, Жазираға қарады. Сол жанардың ішінде ашу да бар, махаббат та бар, өкініш те бар еді. Ол бір нәрсе айтпақ болды, бірақ ерінен қан шығып кетті. Асқар, жоқ. Жазираның даусы дірілдеп кетті. Ол күйеуінің бетін ұстап, не істерін білмей қалды. Саусақтары мұздап кеткен. Ауруханадан 2 медбике жүгіріп шықты. Жол беріңіздер. Асқарды зембілге жатқызып, ішке қарай аса салып кетті. Жазира соңынан жүгірмек болған. Бірақ бір медбике тоқтатты. Күтіңіз. Мен онымен бірге кірем. Қазір болмайды. Есік тарс жабылды. Жазира сол жерде тұрып қалды. Тізесі қалтырап кеткен. Руслан бірнеше қадам жерде үнсіз тұра. Бетіндегі қан әлі сүртілмеген. Алғаш рет оның да өңі өзгеріп кеткендей. Бұлай болады деп ойламадым, деді баяу. Жазира жалт бұрылды. Көзіндегі ашу қорқыныш деді. Сенің кесіріңмен. Жазира, жоғал көзіме. Дәліздегі адамдар тағы жалт қарады. Руслан бір сәт үнсіз тұрды да, ақырын бұрылып кетіп қалды. Сағаттар өте баяу өтті. Жазира орындықтан қозғалмай отырды. Көз жасы таусылғандай. Кейде есікке қарайды, кейде телефонға, бірақ ештеңе өзгермейді. Түн ортасына таман дәрігер шықты. Жазира орнынан атып тұрды. Қалай ол? Дәрігердің жүзі ауыр еді. Жағдайы қиын. Әйелдің жүрегі зу ете қалды. Не болды оған? Ішкі қан кету басталған. Жүйке мен ағза қатты әлсіреген. Жазира қабырғаға сүйеніп қалды. Бірақ аман қала ма? Дәрігер бірден жауап бермеді. Қолымыздан келгенін жасап жатырмыз. Осы сөзден кейін Жазираның бойынан күш кетіп қалғандай болды. Таңға жақын оны палатаға кіргізді. Асқар қозғалмай жатыр. Аппараттардың дыбысы ғана естіледі. Жазира ақырын жанына келіп отырды. Мен келдім. Дауысы сыбырдан әрең шықты. Асқар көзін баяу ашты. Жанар әлсіз, бірақ Жазираны көргенде өзгере қалды. Әйел оның қолынан ұстап. Мені қорқытпа енді. Асқар әлсіз жымиғандай болды. Сен жылама. Жазира көз жасын тия алмады. Мен сенсіз қалғым келмейді. Асқар оған ұзақ қарады. Сосын ақырын: мен сені ренжіттім.
Жазира басын тез шайқады. Жоқ. Мен сені түсінуге тырыспадым. Әйел еңкейіп, маңдайын оның қолына тигізді. Ештеңе айтпа. Асқар ауыр тыныс алды. Сол күні сенің қандай күйде болғаныңды енді түсінгендеймін. Жазира жылап жіберді. Мен басқа жол таба алмадым. Асқар көзін жұмып біраз жатты. Бір кезде ақырын ғана. Егер мен жазылып кетсем... Жазира бірден басын көтерді. Жазыласың. Асқар әлсіз жымиып. Онда бәрін жаңадан бастаймыз. Жазира көз жасымен күліп жіберді. Сол сәтте палата есігі баяу ашылды. Ішке Қанат кірді. Бірақ бұл жолы оның жүзіндегі түрі мүлде басқа еді. Ашу жоқ, тек ауыр үнсіздік. Ол Асқарға қарады, сосын Жазираға. Бірнеше секундтан кейін ғана: сені полиция іздеп жүр, деді Жазираға қарап. Жазира селк ете қалды. Не? Палаташы бірден тып-тыныш болып кетті. Асқар да ағасына түсінбей қарады. Қандай полиция? Деді әлсіз үнмен. Қанат ауыр күрсінді. Төменде 2 адам күтіп отыр. Жазираның жүрегі дүрсілдеп кетті. Мен ештеме істеген жоқпын. Қанат әйелге тіке қарады. Руслан аурухана алдында төбелес болды деп арыз жазған. Не? Асқар ашумен орнынан көтерілмек болды. Аппараттар шырылдап кетті. Асқар, жат, деді Жазира шошып. Қанат жақындап келіп, інісін қайта жатқызды. Қозғалма. Асқар ашулы көзбен ағасына қарады. Ол не деп арыз жазады? Бетін сындырғансың, дейді. Жазира көзін жұмып алды. Басы айнарып кеткендей. Бәрі бірінен кейін бірі құлап жатқандай еді. Бірнеше минуттан соң дәлізде 2 полиция қызметкері көрінді. Бірі орта жастағы, қабағы қату ер адам, екіншісі жас жігіт екен. Жазира Нұрбек қызы, сіз бе? Әйел әрең басын изеді. Бізбен бірге жүресіз. Асқар бірден ашуланып кетті. Ол ешқайда бармайды. Даусы әлсіз болса да қатты шықты. Полицей сабырмен: біз тек түсініп дем аламыз. Жазира Асқарға қарады. Оның көзінде қорқыныш анық тұр. Сол сәтте әйел өзін кінәлі адамдай сезінді. Тағы да, қайтадан: мен қазір келемін, деді ол ақырын. Асқар оның қолын жібермей ұстап қалды. Жалғыз бар ма? Жазира еріксіз жымиып қойды. Осындай сәтте де оны ойлап отыр. Бәрі жақсы болады. Бірақ өз дауысының өзіне сенімсіз шыққанын сезді. Полиция бөліміне жеткенше Жазира бір ауыз сөз айтпады. Көліктің терезесінен қалаға қарап отырды. Түнгі шамдар бұлдырық көрінеді. Көңілі әлдебір жамандықты сезіп барады. Кабинетке кіргенде үстел басында Руслан отыр екен. Жазира оны көрген сәтте ашудан дірілдеп кетті. Руслан да бірден орнынан тұрды. Мен арызды қайтарып алайын деп едім. Онда не үшін жаздым? Руслан үнсіз қалды. Полицей қағаздарды жинастырып жатып: өзара шешіп алсаңыздар жақсы болар еді. Сосын екеуін бөлмеде қалдырып шығып кетті. Есік жабылған бойда Жазира ашумен: сенің проблемаң не өзі? Руслан баяу орындыққа отырды. Ашумен жазып жібердім: сен бізді тыныш қоймайсың ба? Мен сені уайымдаймын. Маған сенің уайымың керек емес. Руслан көзін төмен сүрді. Асқар сені кешірсе де, өзі бұрынғыдай болмайды. Сен кімсің оны шешетін? Руслан үнсіз біраз отырды. Сосын жай ғана: ол бүгін саған қалай қарағанын көрдім. Жазираның жүрегі шымете қалды. Сен қателесіп жүрсің. Ол сені жақсы көреді. Бірақ ішінде бәрі сынып қалған. Жазира көз жасын көрсетпеуге тырысты. Біз өзіміз шешеміз. Руслан орнынан баяу отырды. Онда неге әлі жылап жүрсің? Жазира жауап бере алмады. Дәл сол сәтте оның телефоны шырылдап кетті. Қанат. Жазира бірден көтерді. Ар жақтан үрейлі дауыс естілді. Тез кел, Асқар жоқ болып кетті. Не дегенін? Жазираның өңі қашып кетті. Қанаттың тынысы жиілеп тұр. Палатадан шығып кеткен. Медбикелер жаңа ғана байқаған. Жазираның қолынан телефон түсіп кете жаздады. Ол қайда барады? Білмеймін. Телефоны да палатада жатыр. Қоңырау үзіліп кетті. Жазира 1 секундта жоғалтпай сыртқа жүгірді. Жазира, деді Руслан артынан, бірақ әйел тоқтамады.
Ауруханаға жеткенде дәліз ушу болып кеткен екен. Қанат ашылу кейіппен ары бері жүр. Қалай жоғалтып алғансыңдар? Деп медбикелерге айқайлап жатыр. Жазира жүгіріп келді. Табылды ма? Қанат басын шайқады. Жоқ. Жазираның жүрегі тарс ете қалды. Палатаға кіріп еді. Төсегі бос тұр. Аппараттар өшірілген. Асқардың күртесі де жоқ. Тек телефон ғана жастықтың жанында жатыр. Жазира оны қолына алып экранына қарады. Соңғы ашылған сурет екеуінің ескі фотосы екен. Теңіз жағасында күріп тұрған кездері. Жазираның көзіне жас толып кетті. Асқар, қайда кеттің? Түн ортасына дейін іздеді. Қанат достарына хабарласты. Русланда көлігімен қалашын аралап кеткен, бірақ еш нәтиже жоқ. Жазираның ішін жаман сезім жеп бара жатты. Таңға жуық оның телефонына бейтаныс нөмерден қоңырау келді. Алло? Арғы жақтан ер адамның дауысы шықты. Сіз Асқардың туысысыз ба? Жазираның тынысы тоқтап қалғандай болды. Иә, не болды оған? Ол өзен жағасында отыр екен. Жағдайы нашар сияқты. Мекен-жай жіберемін. Жазира жүгіріп сатқа шықты. Қанат пен Русланда арман ерді. Өзен жағасы тып-тыныш екен. Таң енді атып келеді. Су бетінде бозғылт тұман қалқып тұр. Алыстан жалғыз адам көрінді. Асқар. Ол орындықта үнсіз отыр екен. Жазира жүгіріп барып тоқтады. Асқар. Ер адам баяу бұрылды. Көзі қызарып кеткен. Түнімен ұйықтамағаны көрініп тұр. Жазира жанына отыра кетті. Неге бұлай істедің? Асқар өзенге қарап отыр. Үйге сыймай кеттім. Даусы тым шаршаңқы шықты. Жазира жылап жіберді. Мен қорқып кеттім. Асқар ащы жымиды. Мен де өзінен қорқып кеттім. Бірнеше секунд үнсіздік орнады. Су сылдырғаны естіледі. Сосын Асқар ақырын. Кеше түнде мен өліп қалсам, бәрі жеңіл болар ма еді деп ойладым. Ондай сөз айтпа, деді Жазира шошып. Шын айтамын. Ол көзін жұмып алды. Мен өзімді еркек сияқты сезінбей қалдым. Жазира оның қолынан ұстап. Сенің кінәң жоқ. Асқар күліп жіберді. Бірақ ол күлкіде ащы мұң бар еді. Бірақ сен үшін баққа еркек ақша төледі. Осы сөзден кейін Жазира үнсіз қалды. Не айтса да аз сияқты. Асқар кенет орнынан тұрды. Өзенге тым жақын барып тоқтады. Жазираның жүрегі зу етті. Асқар. Ер адам суға қарап тұр. Кейде бәрінен қашып кеткім келеді. Асқар, бері келші. Жазираның даусы қалтырап шықты. Таңғы салқын ауа өзен бетіндегі тұманды баяу қозғаттыр. Су қарауытып көрінеді. Асқар орнынан қозғалған жоқ. Қолын қалтасына салып, үнсіз суға қарап тұр. Жазира жақындауға қорқып қалды. Бір қадам артық жасаса, ол мүлде алыстап кететіндей сезілді. Мен шашадым, Жазира. Даусы тым бос шықты. Бәрінен. Жазира көз жасын сүртіп. Біз мұны бірге өтеміз. Асқар басын шайқады. Сен әлі де біз деп айтып тұрсың. Ол ащы жымиды. Ал мен кейде саған қарауға ұяламын. Жазира жүрегі шымырлап кеткен сезді. Неге? Асқар баяу бұрылды. Көзіндегі ауырлық бұрынғыдан да терең еді. Себебі сен мен үшін өзіңді құрбан еттің. Мен оны махаббат үшін жасадым. Ал мен соған лайық болмадым. Жазира шыдай алмай жақындап барып, оның қолынан ұстап алды. Сен менің күйеуімсің, мен үшін ең жақын адамсың. Асқар көзін төмен түсірді. Бұрын солай еді. Бұл сөз Жазираны тоғырғандай етті. Не дегенің? Асқар жауап бермеді. Сол сәтте арт жақтан Қанат келді. Асқар, жетер енді, үйге жүр. Асқар аласына қарап тұрды. Қанаттың жүзі қатулы. Осындай әйелден кейін қалай бірге өмір сүресің? Деді ол ашуын жасыра алмай. Жазира бірден басын төмен түсірді. Асқар қабағын түйді. Аға, қойшы. Қоямын. Ертең елдің бетіне қалай қарайсың? Руслан сәл әріректе үнсіз тұрған, бірақ Қанаттың сөзі оған да ұнамағандай. Қазір оған бұл әңгіменің керегі жоқ, деді ол. Қанат бірден жалт бұрылды. Сен үндеме, бүкіл бәле сенен басталды. Руслан үндеген жоқ. Ал Асқар кенет қатты жөтеліп қалды. Денесі бүгіліп кетті. Жазира қорқып жанына жүгірді. Асқар! Ер адам алақанын аузынан алған сәтте, Жазираның жүрегі тоқтап қалғандай болды. Қан. Алақанында қызыл қан тұр еді. Жедел ауруханаға апару керек, деді Руслан тез. Қанатта адырап қалды.
Асқар әлсіреп төмен отыра кетті. Қынысы тарылып барады. Жазира жылап оның бетін ұстап: «Маған қарашы, көзіңді жұмба!» Асқар оған әлсіз көз тастады. Сол жанардың ішінде мың сөз бар еді. Өкініш, сағыныш, махаббат, қорқыныш. Ол әрең сыбырлады: «Егер мен болмай қалсам...» «Тоқтат!» деді Жазира айқайлап. Асқар көзін жұмып бара жатты. Ал алыстан жедел жәрдемнің даусы қайта естілген еді. Жедел жәрдем көлігі өзен жағасына тоқтай салысымен, дәрігерлер Асқарды землеве жатқызды. Жазира оның қолын жібермей келеді. «Артқа тұрмыз», деді дәрігердің бірі, бірақ әйел естімегендей. «Асқар, мен осындамын». Асқардың көзі жартылай ғана ашық. Тынысы үзіліп-үзіліп шығып жатыр. Руслан көліктің есігін ашуға көмектесті. Қанат үнсіз тұр. Аз уақыт бұрынғы ашуы жоғалған. Орнында тек үрей қалғандай. Ауруханаға жеткен бойда Асқарды бірден реанимацияға алып кетті. Дәлізде Жазираның аяғы әлсіреп, орындыққа отыра кетті. Қолдары қанға былғанған. Асқардың қаны. Ол саусақтарына қарап отырып, еріксіз жылап жіберді. Руслан су әкеліп бермек болды. Жазира алмады. «Маған тиіспе». Руслан үнсіз шегінді. Қанат қабырғаға сүйеніп тұр. Бір кезде ол баяу ғана: «Асқар, сені қатты жақсы көрерді». Жазира басын көтерді. Қанаттың дауысы бұл жолы жұмсақ шыққан: «Сол үшін жаны күйіп жүр». Жазира көз жасын сүртті. «Мен оны жоғалтқым келмейді». Қанат ауыр күрсімді. «Бірақ сендер бір-біріңді жаралап біттіңдер». Бір сағаттан кейін дәрігер шықты. Жүзіндегі түрі жақсы емес еді. Жазира бірден орнынан тұрды. «Қалай ол?» Өкпесіне асқыну кеткен. Ағзасы өте әлсіз. Жазираның жүрегі тарылып кетті. «Қауіпті ме?» «Иә». Сол сөзден кейін дәліз тағы үнсіз қалды. Дәрігер қағаздарын қарап тұрып: «Бізге шұғыл түрде операцияны тездету керек». Жазира бірден: «Ақша дайын». Асқардың ағасы жалт қарады. Русланда үнсіз қатып қалды. Дәрігер басын изеді. «Онда құжаттарға қол қою қажет». Жазира бір секунд ойланбастан: «Қазір қол қоямын». Бірақ дәл сол сәтте Қанат оның қолынан ұстап қалды. «Тоқта». Жазира таңырқап қарады. «Не болды?» Қанат күрт Русланға бұрылды. «Сенің ақшаң керек емес». Руслан қабағын түйді. «Қазір намыс ойнайтын уақыт емес». «Мен інімді сатып емдетпеймін». Жазира ашумен: «Бұл сату емес». Қанаттың көзі қызарып кеткен. «Ертең Асқар осы ақшамен өмір сүре ала ма?» Руслан да ашуланып кетті. «Ал сенің намысың оны тірілтеме?» Дәліздегі ауа қайта ауырлап кеткен. Жазира екі жаққа қарап, не істерін білмей қалды. Бір жағында Асқардың өмірі, екінші жағында оның жараланған намысы. Сол кезде реанимациядан аппараттың ұзақ дыбысы естілді. Жазираның жүрегі су ете түсті. Дәрігерлер бірден жүгіріп кіріп кетті. Ал Жазираның аяғы өзінен өзі реанимация есігіне қарай алып бара жатты. Реанимация есігінің ар жағында адамдардың асығыс дауыстары естіліп жатты. «Қысымы түсіп кетті! Тезірек! Оттегіні көтеріңдер!» Жазираның денесі қалшылдап кетті. Ол есікке жақындамақ болды, бірақ медбиге тоқтатты. «Кіруге болмайды». «Асқарға не болып жатыр?» деді әйел жылап. «Күтіміз, күту». Соңғы күндері оның өмірі осы сөзге айналып кеткендей. Күту, қорқу, жылау. Қанат үнсіз керезе жаққа барып тұрды. Руслан қабырғаға сүйеніп кеткен. Екеуі де алғаш рет бірдей әлсіз көрінді. Бір кезде Қанат баяу: «Егер Асқарға бір нәрсе болса...» Руслан бірден: «Болмайды». «Сен қайдан білесің?» Руслан жаққа қарамай жауап берді: «Себебі Жазира онсыз өмір сүре алмайды». Жазира осы сөзді естігенде көзін жұмып алды. Тамағына өксіп тығылды. Жарты сағаттай уақыт өтті. Бірақ Жазираға ол мәңгілік секілді сезілді. Ақыры есік ашылды. Дәрігердің маңдайы терлеп кеткен. «Жағдайын тұрақтандырдық». Жазира орнында отырып қала жаздады. «Көруге бола ма?» Бір адам ғана. Қанат әйелге қарады. «Бар». Жазира реанимацияға ақырын кірді. Бөлме суық. Аппараттардың дыбысы үздіксіз шығып тұр. Асқардың жүзі тіпті бозарып кеткен. Жазира жанына келіп отырды. Саусақтары мұздай.
Әйел оның қолын алақанына қысып: «Мен келдім». Асқар көзін баяу ашты. Біраз уақыт үнсіз қарады. Сосын әлсіз дауыспен: «Сен әлі...» Реанимация есігінің ар жағында адамдардың асығыс дауыстары естіліп жатты. «Қысымы түсіп кетті. Тезірек! Оттегіні көтеріңдер!» Жазираның денесі қалшылдап кетті. Ол есікке жақындамақ болды, бірақ медбике тоқтатты. «Кіруге болмайды. Асқарға не болып жатыр?» деді әйел жылап. «Күтіңіз. Күту». Соңғы күндері оның өмірі осы сөзге айналып кеткендей. Күту, қорқу, жылау. Қанат үнсіз терезе жаққа барып тұрды. Руслан қабырғаға сүйеніп кеткен. Екеуі де алғаш рет бірдей әлсіз көрінді. Бір кезде Қанат баяу: «Егер Асқарға бір нәрсе болса...» Руслан бірден: «Болмайды, сен қайдан білесің?» Руслан жаққа қарамай жауап берді: «Себебі Жазира онсыз өмір сүре алмайды». Жазира осы сөзді естігенде көзін жұмбалды. Тамағына өксік тығылды. Жарты сағаттай уақыт өтті, бірақ Жазираға ол мәңгілік секілді сезілді. Ақыры есік ашылды. Дәрігердің маңдайы терлеп кеткен. Жағдайын тұрақтандырдық. Жазира орнында отырып қала жаздады. «Көруге бола ма?» «Бір адам ғана». Қанат әйелге қарады. «Бар». Жазира реанимацияға ақырын кірді. Бөлме суық. Аппараттардың дыбысы үздіксіз шығып тұр. Асқардың жүзі тіпті бозарып кеткен. Жазира жанына келіп отырды. Саусақтары мұздай. Әйел оның қолын алақанына қысып: «Мен келдім». Асқар көзін баяу ашты. Біраз уақыт үнсіз қарады. Сосын әлсіз дауыспен: «Сен әлі осындасың ба?» Жазира жылап жіберді. «Мен ешқайда кетпеймін». Асқар көзін жұмып аз үнсіз жатты. «Неге? Не үшін неге? Неге мені әлі тастамадым?» Жазира еңкейіп, маңдайын оның қолына тигізді. «Себебі мен сені сүйем». Асқардың көзінен жас шығып кетті. Бір тамшы ғана. Бірақ Жазира оны көріп қалды. «Мен сені бақытсыз еттім». «Жоқ». «Иә». Асқар ауыр тыныс алды. «Ертең адамдар не айтса да, сен басқа адам тауып тыныш өмір сүре алар едің». Жазира бірден басын көтерді. «Ондай сөзді енді айтпа». Асқар әлсіз жымиды. «Қызғанып тұрсың ба?» Осы сәтте Жазира еріксіз күліп жіберді. Көз жасымен араласқан әлсіз күлкі. Бәлкім бірнеше күннен бері алғаш рет. Асқар оған ұзақ қарады. Сол жанардың ішінде бұрынғы жылылық қайта пайда болғанда еді. Бірақ дәл сол сәтте есік сыртынан әйел дауыс естілді. «Асқар қай палатада жатыр?» Жазира жалт бұрылды. Дауысты танымайды. Бірақ ішінде бір жамандықты сезіп үлгерді. Есік ашылды. Ішке шамамен 35 жастағы бейтаныс әйел кірді. Қымбат киінген, өзіне сенімді. Ол бірден Асқарға қарап: «Ақыры таптым сені». Жазира орнынан баяу тұрды. Бейтаныс әйел еш қысылмастан реанимация ішіне кіріп келді. Қолындағы қымбат сөмкесін қоя салып, Асқарға қадала қарады. Ал Асқардың жүзі өзгеріп кеткен. Таңғалу, абыржу, тіпті қорқыныш. Жазира мұны бірден байқады. «Сіз кімсіз?» деді ол ақырын. Әйел жауап бермеді. Көзін Асқардан алмай: «Телефоныңды неге көтермейсің?» деді салқын үнмен. Жазираның жүрегі зу ете қалды. Асқар ернін қимылдатты. «Мадина, сен мұнда не істеп жүрсің?» Жазира қатып қалғандай болды. «Мадина?» Әйел ащы жымиды. «Сен жоғалып кеткен соң іздемей қоям деп ойладың ба?» Жазира енді Асқарға қарады. «Бұл кім?» Асқар үнсіз қалды. Сол үнсіздік бәрінен ауыр тиді. Мадина ақырын бұрылып, Жазираны басынан аяғына дейін бір қарап шықты. «Демек, әйелі осы ма?» Жазираның денесі мұздап кеткендей. «Асқар?» Ер адам көзін төмен түсірді. «Жазира, қазір түсіндірем». Мадина күліп жіберді. «Түсіндіресің бе? Қызық екен». Ол бір қадам жақындады. «Онда әйелің айт. 3 жыл бұрын маған үйленуге уәде бергеніңді де айт». Жазираның құлағы шымылдап кетті. «Не?» Асқар орнынан қозғала алмады. Кек ауыр тыныс алып жатыр. Мадина тоқтамай жалғастырды. «Сен менімен бірге пәтер таңдадың. Болашақ жоспарладың. Бір күні аяқ астынан жоғалып кеттің».
Жазира артқа шегінді. Басы айналып бара жатқандай. Асқар, бұл не? Асқар көзін жұмып алды. Ол баяғыда болған. Бірақ болған ғой, деді Мадина қаттырақ. Реанимация есігінің сыртынан медбике сығалап қарап кетті. Жазираның жүрегі шаншып ауырды. Сен маған ешқашан бұны айтпадың. Асқар ақырын. Мен сені жоғалтқым келмеді. Жазира күліп жіберді. Бірақ ол күлкіде мұң ғана бар еді. Сонда сен мені өтірікпен қорғадың ба? Мадина сөмкесінен бір ескі суретті шығарып тастады. Суретте Асқар мен өзі құшақтасып тұр, бақытты, күліп. Жазира суретке қадалып қалды. Кеудесі қысылып кеткендей. Бұл қашан? Сенің үйленуіңнен 2 ай бұрын, деді Мадина. Асқар дереу жетеді. Дауысы әлсіз болса да ашуға толы еді. Мадина оған жалт қарады. Не жетеді? Сен мені алдамадың ба? Асқар көзін тайдырып әкетті. Бөлме іші қайта үнсіз қалды. Жазира өзін мүлде бөтен әлемге түсіп өткендей сезінді. Бірнеше күн бұрын өзі кінәледі. Енді алдында мүлде басқа шындық ашылып тұр. Ол баяу Асқарға қарады. Сен мені шын сүйдің бе? Деді дірілдеген үнмен. Асқар бірден жауап бере алмады. Аппараттың бір қалыпты дыбысы ғана естіледі. Жазираның көзі оның жүзінен таймай тұр. Сол сәтте ол шындықты естуге де қорқып кеткен еді. Асқар ақырын көзін көтерді. Сені көргеннен кейін бәрі өзгерді. Жазира үнсіз тұр. Мадина ащы жымиды. Керемет жауап екен. Асқар қабағын түйді. Мадина, тоқташ. Жоқ Асқар, мен 3 жыл үндемедім. Ол Жазираға бұрылды. Сен оның қандай адам екенін білесің бе өзі? Жазираның тамағына өксікті қылды. Маған ештен айтпаңыз. Айтамын. Мадина дауысы дірілдеп кетсе де тоқтамады. Ол менен қашып кеткен күні мен жүктедім. Бөлме іші тып-тыныш болып қалды. Жазираның жүрегі тоқтап қалғандай. Не? Асқар көзін жұмып алды. Ал Жазира оның үнсіздігінен бәрін түсінгендей болды. Асқар? Ер адам ерінін әрең қимылдатты. Бала туған жоқ. Мадинаның көзіне жас келіп кетті. Жүйкем сыр беріп, түсік тастадым. Жазираның аяғы әлсіреп кеткендей болды. Ол орындыққа баяу отыра кетті. Миына ештеңе сыймай жатыр. Бірнеше күн бұрын тек өзі кінәлі сияқты еді. Енді алдында күйеуінің өткен өмірі ашылып отыр. Асқар ауыр тыныс алды. Мен қателестім. Мадина күліп жіберді. Қателік пе? Сен адамды қиратып кеттің. Жазира алғаш рет Асқарда мүлде басқа қырынан көргендей. Үнемі сабырлы, жайлы, мейірімді болып көрінетін адам да біреудің жүрегін жаралаған. Сол сәтте ол Асқарға бөтен адамдай қарап қалды. Асқар оның жанарын сезіп, көзін төмен түсірді. Мен саған айтқым келді. Бірақ айтпадым, деді Жазира ақырын. Даусы шашаңқы шықты. Мадина көз жасын сүртіп. Ол ешқашан шындықты соңына дейін айтпайды. Асқар ашулана бастады. Болды енді. Кенет қатты жөтел қысып кетті. Аппараттар қайта дыбыстай бастады. Жазира орнынан атып тұрды. Асқар! Мадина да шошып қалды. Бірақ Асқар бұл жолы көзін Жазирадан алмай сөйледі. Мен сені сүйдім. Тынысы үзіліп шықты. Әлі де сүйемін. Жазира көз жасын тия алмады. Бірақ ішінде бәрі астан кестен болып біткен. Мадина сөмкесін қолын алды. Сендерге енді өздерім шешетін нәрсе көп сияқты. Ол есікке қарай жүрді. Бірақ шығар алдында тоқтап. Жазира, сен өзімді ғана кінәлап жүрме. Сосын Асқарға қарап. Кей адамдарды кешіру өте қиын болады. Есік жабылып қалды. Реанимацияда екеуі ғана қалды. Асқар көзін әрең ашып. Жазира. Бірақ әйел бұл жолы жақындамады. Ол терезе жаққа барып тоқтады. Сыртта таң атып келе жатыр екен. Ал оның ішінде бәрі қайта қирап жатқандай еді. Терезенің ар жағында қала оянып жатты. Көліктер, асыққан адамдар, жарық. Ал Жазира өзін бос кеңістікке тұрғандай сезінді. Арқасымен терезеге сүйеніп, көзін жұмды. Асқардың даусы әлсіз естілді. Бір нәрсе айтшы. Жазира баяу бұрылды.
Не айтайын, дауысы суып кеткен. Асқар оның мұндай үнін бұрын естімеген. Мен саған бәрін түсіндірем. Жазира ащы жымиып қойды. Соңғы күндері бәрі бір нәрсені түсіндірем деп жүр. Асқар үнсіз қалды. Бөлмедегі ауа ауырлап кеткендей. Жазира ақырын жақындап келді. Сен мені неге таңдадың? Асқар бірден жауап бере алмады. Мадинаны емес. Ер адам терең тыныс алды. Себебі сені мен өзімді тірі сезіндім. Ал оны ше? Асқар жанарын төмен түсірді. Оны ренжіткім келмеген. Жазира көзінен жас шығып кеткенін байқамай қалды. Бірақ ренжіттің ғой. Асқар үнсіз жатты. Сол үнсіздік бәрінен ауыр еді. Бір кезде Жазира орындыққа отырып қалды. Қатты шаршаған, көзінің асты көгеріп кеткен. Жаны да, денесі де қажыған. Мен соңғы күндері өзімді жек көріп кеттім, деді ол баяу. Асқар оған қарады. Ал қазір Жазира күліп жіберді. Көз жасымен араласқан әлсіз күлкі. Қазір ешкім таза емес сияқты. Асқар көзін жұмбалды. Осы сөз жүрегіне ауыр тиді. Таңертең Қанат қайта келді, бірақ бұл жолы жалғыз емес. Жанында жасы үлкен әйел бар. Асқардың анасы, Күләш. Жазира оны көргенде орнынан атып тұрды. Күләш апайдың жүзі сұп-сұр, көзі ісіп кеткен. Ол бірден ұлына қарай ұмтылды. Қолыным ай. Асқар анасының қолын ұстап. Апа, Күләш апай жылап жіберді. Өзіңді неге мұндай халге жеткіздің? Жазира шетте үнсіз тұр. Кенет Күләш апай оған қарады. Сол жанардағы мұң мен өкініш Жазираның жүрегін қарып өтті. Қызым, рас па бәрі? Жазира көзін төмен түсірді. Жауап беруге тілі бармады. Күләш апай көз жасын сүртіп, неге бұлай болды? Асқар әлсіз дауыспен. Апа, Жазира кінәлі емес. Онда кім кінәлі? Палата қайта тынышталып қалды. Қанат теріс қарап кетті. Жазира үнсіз тұр. Ал Асқар анасына ұзақ қарап жатып. Бәрін мен білдірдім. Күләш апай шошып ұнына қарады. Не айтып жатырсың? Асқар жанарын Жазираға аударды. Сол көзқараста өкініш тым көп еді. Егер мен басынан шындықты айтқанда бұлай болмайтын еді. Күләш апай ұлына түсінбей қарап қалды. Қандай шындық? Палаташы тағы ауыр тыныстыққа толды. Жазираның жүрегі баяу соғып тұрғандай. Асқар көзін жұмып, біраз үнсіз жатты. Сосын әр сөзін әрен айтып бастады. Мен Жазираға бәрін айтпадым. Қанат қабағын түйіп бұрылды. Не айтпадың тағы? Асқардың тынысы ауырлап кетті, бірақ тоқтамады. Менің ауруым жаңа басталған жоқ. Жазира селк ете қалды. Не? Асқар оған қарауға батылы жетпегендей төбеге қарап жатты. Дәрігерлер бір жыл бұрын ескерткен. Жазираның жүрегі су ете түсті. Бір жыл? Даусы сыбырдай шықты. Асқар баяу басын изеді. Сол кезде емделуге болатын еді, бірақ мен уақыт өткізіп алдым. Қанат ашуланып кетті. Неге үндемедің? Асқар күліп жіберді. Шаршаған әлсіз күлкі. Ақша болмады. Маған айтсам болмады ма? Сенің өз отбасың бар. Күләш апай көз жасын сүртіп. Балам-ай. Жазира орнынан тұрып кетті. Іші өртеніп бара жатқандай. Сонда сен бәрін біліп жүрдің бе? Асқар үнсіз қалды. Мен күнде ақша табамын деп жүгірдім. Сен үшін қорықтым. Ал сен үндемей жүрдің. Дауысы дірілдеп шықты. Мен сені қинағым келмеді. Бірақ қинадың ғой. Жазира көз жасын тыя алмай қалды. Егер ертерек айтсам, бәлкім бәрі басқаша болар ма еді? Асқар көзін жұмып алды. Өкініш жанын жеп жатқандай. Мен еркек ретінде бәрін өзім шешкім келді. Қанат ащы күліп жіберді. Міне, шештім. Күләш апай, қойындаш, деп жылады. Бөлме іші қайта үнсіз қалды. Сәлден кейін дәрігер кірді, құжаттарды қарап тұрып. Бүгін кешке операция жасаймыз. Жазира бірден бұрылды. Бүгін бе? Күтуге болмайды. Асқар көзін төбеге қадап жатыр, бір түрлі тынышталып кеткендей. Дәрігер шығып кеткен соң, ол баяу. Егер бір нәрсе болып кетсе... Асқар, деді Жазира бірден. Тыңдаш. Жазира үндемей қалды. Асқар жанарын одан алмады. Өзіңді ешқашан сатылған әйел деп ойлама. Жазираның көзіне жас келді. Сен мен үшін
ең қымбат адамсың. Әйел еңкейіп жылап жіберді. Ал Асқар әлсіз қолымен оның шашынан сипап отырды. Сол сәтте есік сыртында біреудің дауысы естілді. Операцияға ақша толық түсті. Қанат таңырқап сыртқа шықты. Бірнеше секундтан кейін қайта кірді. Жүзіндегі түрі өзгеріп кеткен. Ақшаны Руслан алдартты. Түгел соманы. Палата іші бір сәтке тып-тыныш болып қалды. Жазира басын баяу көтерді. Не? Қанат өзі де сенбей тұрғандай. Барлық ақшаны жауып тастапты. Асқар қабағын түйді. Мен ол ақшаны алмаймын. Дауысы әлсіз болса да анық шықты. Қанат бірден қостады. Дұрыс айтады. Бірақ Жазира бұл жолы үндемей қалмады. Қазір ақша қайдан келгеніне қарайтын уақыт емес. Қанат ашуланып бұрылды. Сен түсінбей тұрсың. Жоқ аға, сіз түсінбей тұрсыз. Дауысы дірілдеп шықты. Мен енді оны жоғалтқым келмейді. Асқар әйеліне ұзақ қарап жатты. Осы бірнеше күнде Жазира қатты өзгергендей. Бұрынғы жұмсақ мінезінің орнында күйзеліс пен қорқыныш тұрған. Сол кезде палата есігі ашылып, Руслан кірді. Қанат бірден орнынан тұрды. Сенің мұнда келуге бетің бар ма? Руслан сабырлы қалпы. Операция басталғалы жатыр. Ұрысуға уақыт жоқ. Асқар ашумен оған қарады. Неге істедің мұны? Руслан үнсіз біраз тұрды. Сосын жай ғана. Себебі ол сенсіз өмір сүре алмайды. Жазира көзін жұмып алды. Бұл сөз жүрегін тағы ауыртып жіберді. Асқар ащы күліп. Сонда батыр болып көрінгің келе ме? Жоқ. Руслан алғаш рет шаршаңқы көрінді. Мен кеш қалдым. Палата іші үнсіз қалды. Қанат түсінбей қабағын түйді. Ал Жазира Русланға жалт қарады. Не дегенім? Руслан жанарын төмен түсірді. Мен сені бұрын кездестіргенімде бәрі басқаша болар ма еді? Жазира бірден, тоқта! Дауысы қатқыл шықты. Руслан басын изеді. Иә, кешір. Ол Асқарға қарады. Мен сенің орнында бас алмайым. Асқар көзін тайдырып әкетті. Русланның сөзінде өтірік жоқ екенін сезіп тұр. Бірақ соның өзі одан сайын ауыр еді. Бір кезде медбайке кірді. Науқасты операцияға дайындаймыз. Жазираның жүрегі зу ете қалды. Асқарды зембілге ауыстыра бастады. Күләш апай жылап жіберді. Балам. Асқар анасының қолын қысты. Сосын көзі Жазираны іздеді. Әйел жанына жақындады. Ол еңкейгенде Асқар ақырын сыбырлады. Егер оянбасам? Жазира бірден басын шайқады. Жоқ, ондай сөз айтпайсың. Асқар әлсіз жымиды. Сен жылағанда жүрегім ауырады. Жазира көз жасын тоқтата алмады. Мен сені күтем. Асқар оның қолын соңғы рет қысып, мен де сені сөйлемін аяқтай алмады. Дәрігерлер зембілді алып шығып кетті. Жазира артынан ұзақ қарап тұрды. Операция бөлмесінің есігі жабылған сәтте, оның ішінде бір нәрсе үзіліп кеткендей болды. Ал дәліздің ар жағында Руслан үнсіз қабырғаға сүйеніп біреді. Операция бөлмесінің үстіндегі қызыл шам жанды. Сол сәттен бастап, уақыт мүлде баяулап кеткендей болды. Күләш апай орындықта отырып, қолындағы тәспісін айналдырып отыр. Ерні тынымсыз қимылдайды. Қанат үнсіз терезе алдында тұр. Ал Жазира операция есебінен көз алмай қалған. Қозғалса, Асқар алыстап кететіндей көрінеді. 1 сағат өтті. 2 сағат. 3 сағат. Дәрігерлерден еш хабар жоқ. Жазираның басы айналып бара жатты. Тамнан бері дұрыс тамақ ішпеген. Руслан су әкеліп қасына қойды. Ішіп ал. Жазира бұл жолы қарсы болмады. Стаканды қолына алғанымен іше алмады. Қолы қатты дірілдеп тұр. Руслан үнсіз оның жанына отырды. Біраз уақыт ешкім сөйлемеді. Сосын ол баяу, мен саған бір нәрсе айтуым керек. Жазира шаршаңқы жанармен қарады. Қазір емес. Кейін кеш болуы мүмкін. Әйел үндемей қалды. Руслан терең тыныс алды. Сол түні мен саған өтірік айттым. Жазира қабағын түйді. Қай түні? Қонақ үйдегі. Жазираның жүрегі шым ете қалды. Руслан көзін төмен түсіріп сөйледі. Мен бәрін әдейі ұйымдастырдым. Не? Асқардың ауруы туралы бұрыннан білетінмін. Жазираның өңі қашты. Қайдан? Ол бір кезде менен қарыз сұраған. Жазира тынысын ішіне тартып қалды. Руслан жалғастырды. Бірақ кейін жоғалып кетті.
Телефонын алмады. Намыстанды. Жазира ештеңе айта алмай отыр. Мен сені алғаш көргеннен ұнаттым, бірақ сені ұмтандадым. Дауысы баяу шықты. Сол үшін ашуландым. Жазираның жүрегі айнып кеткендей. Сонда сен бәрін пайдаланып қалдың ба? Руслан бірден жауап бермеді. Сол үнсіздік бәрін айтып тіреді. Жазира орнынан атып тұрды. Сен ауру адамның жағдайын пайдаланып, мені әдейі сындырдың ба? Дауысы дәлізге жаңғырып кетті. Қанат жалт қарады. Руслан да орнынан тұрды. Мен сені қорлағым келмеді. Бірақ қорладым. Жазира көз жасына тұншығып қалды. Сен менің ең әлсіз жерімнен ұрдым. Руслан алғаш рет өзін кінәлі адамдай көрсетті. Кейін өкіндім. Кеш! Жазира артқа шебінді. Сенің кесіріңнен бәрі құлады. Руслан оған қарай бір қадам жасады. Бірақ мен қазір шынымен көмектескім келеді. Жазира басын шайқады. Маған сенің көмегің де, ақшаң да керек емес. Сол сәтте операция бөлмесінің шамы өшіп қалды. Барлығы бірдей есікке қарады. Дәрігер сыртқа шықты. Жүзінен ештеңе түсіну мүмкін емес еді. Жазираның аяғы өзінен өзі алға басты. Дәрігер, Асқар қалай? Дәрігер маскасын баяу шешті. Жүзіндегі шаршау анық көрініп тұр. Жазираның жүрегі дүрсілдеп кетті. Қалай ол? Дәрігер бірнеше секунд үнсіз қалды. Сол үнсіздік бәрінен қорқыныш деді. Күләш апай орнынан тұра алмай қалды. Қанат жұдырығын түйіп тұр. Ал Руслан теріс қарап кеткен. Ақыры дәрігер ауыр тыныс алып, операция өтті. Жазира көзіне жас алып, демін бірақ шығарды. Бірақ дәрігер сөзін жалғастырды. Бірақ жағдайы әлі де қауіпті. Жазираның жүрегі қайта қысылып кетті. Не болды? Ағзасы қатты әлсіреген. Енді бәрі алдағы бірнеше сағатқа байланысты. Күләш апай жылап жіберді. Балам-ай. Дәрігер қағаздарын ұстап тұрып, бір адам ғана кіре алады. Жазира бірден, мен кіремін. Жансақтау бөлімі бұрынғыдан да суық көрінді. Асқар қозғалыссыз жатыр. Аппараттар баяу дыбыс шығарады. Жазира ақырын жанына келіп отырды. Бірнеше секунд бойы тек қарап отырды. Осы адам үшін қанша жылады, қанша қорықты, қанша күн өзін жоғалтты. Жазира оның саусақтарын алақанына қысып, мен келдім. Асқар көзін ашпады, бірақ тынысы сәл өзгергендей болды. Жазира көз жасын сүртті. Сен мені естіп тұрсың ба? Үн жоқ. Әйел төмен қарап отырып, күліп жіберді. Өте әлсіз күлкі. Біз екеуміз де қанша ақымақпыз. Көзінен жас тамып кетті. Біріміз шындықты жасырдық. Біріміз өзімізді құрбан еттік. Ол Асқардың қолын бетіне тигізді. Бірақ мен сені әлі де жақсы көремін. Аппарат бір қалыпты дыбысын жалғастырып тұр. Жазира орнынан тұрмақ болған. Сол сәтте саусағының қысылғанын сезді. Ол жалт бұрылды. Асқардың саусақтары әлсіз қимылдап тұр екен. Асқар? Ер адамның қабағы сәл қозғалды. Жазира бірден еңкейіп, мен осындамын. Асқар көзін әрең ашты. Жанары көмескі, бірақ Жазираны таныды. Ерні әзер қимылдады. Жылама. Жазира күліп жіберді. Көз жасымен араласқан күлкі. Тағы да сол сөз бе? Асқар оған ұзақ қарады. Сосын өте баяу. Үйге қайтайықшы. Жазираның жүрегі елжіреп кетті. Қайтамыз, міндетті түрде. Асқар әлсіз жымиып, көзін қайта жұмды. Бірақ бұл жолы тынысы бір қалыптырақ еді. Жазира оның қолын жібермей отырды. Сол сәтте сырттағы дәлізде айқай естілді. Сіз мұнда кіре алмайсыз. Жазира селк ете қалды. Бірнеше секундтан кейін есік тарс ашылды. Ішке ашулы жас жігіт кіріп келді. Көзі қызарып кеткен. Ол бірден Асқарға қарап, әкемнің өмірін құтқан адам осы ма? Жазира шошып орнынан тұрды. Сіз кімсіз? Жігіттің көзі ашуға толы еді. Жасы 25-тер шамасында. Үсті басы су болған, асығыс келгені көрініп тұр. Ол Жазираға қарағанда жоқ. Бар назары Асқарда. Ақыры таптым сені.
Жансақтау бөлімінің медбикесі артынан жүгіріп кірді. Мұнда болмайды, шырыңыз. Бірақ жігіт тоқтамады. Ол менің әкемді өлтірді. Жазираның жүрегі зу ете қалды. Не айтып тұрсыз? Асқар баяу көзін ашты. Жігітті көрген сәтте өңі өзгеріп кеткен. Таңғалу, қорқыныш, өкініш. Данияр, деді әлсіз үнмен. Жазира аң-таң болып Асқарға қарады. Таниды? Данияр ащы күліп жіберді. Таныдың ба ақыры? Асқар көзін жұмып алды. Ал Жазира ештеме түсінбей тұр. Асқар, бұл кім? Бірақ жауапты Данияр берді. Мен Ербол ағайдың ұлымын. Жазира қабағын түйді. Қай Ербол? Данияр жақындай түсті. Осыдан 4 жыл бұрын Асқармен бірге жұмыс істеген адам. Жазира үнсіз тыңдап қалды. Әкем екеуі құрылыс компаниясында істеген. Ақша жоғалған кезде бәрін әкемнің мойнына іліп қойған. Асқар көзін төмен түсірді. Данияр, үндеме! Даусы қатты шығып кетті. Аппараттар дыбысы жиілеп кетті. Медбике, сабыр сақтаңыз. Бірақ Даниярдың ішінде жиналған ашу көп еді. Әкем йоттан инфаркт алып өлді. Жазираның денесі мұздап кеткендей болды. Ол баяу Асқарға қарады. Бұл рас па? Асқар жауап бермеді. Сол үнсіздік тағы бәрін айтып тұрғандай. Данияр көз жасын жұтып жіберді. Біз қарызға баттық. Анам ауырып қалды. Ал сен жаңа өмір бастап кеттім. Жазира артқа шегініп кетті. Іші тағы қирап жатқандай. Асқар? Асқар көзін әрең ашып. Мен кінәлімін. Данияр күліп жіберді. Бірақ ол күлкіде ашу мен күйік қана бар еді. Ақыры мойындадың ба? Асқар ауыр тыныс алды. Мен қорқып кеттім. Сондықтан бәрін өлген адамға жауып жібердім бе? Жазираның жүрегі қысылып бара жатты. Ол танитын Асқар мен мына әңгімедегі Асқар екі бөлек адам секілді. Асқар көзінен жас шығып кетті. Мен кейін көмектескім келді. Кеш болды. Даниярдың дауысы бөлмені жаңғыртты. Медбике оны сыртқа шығармақ болды. Бірақ ол есік алдында тоқтап. Сен өмір бойы өзімнен қашып жүрдім, Асқар. Сосын Жазираға қарады. Ал сіз оның бәрін білмей жақсы көріпсіз. Есік тарс жабылып қалды. Бөлме ішін қайта аппараттың дыбысы ғана толтырды. Жазира үнсіз тұр. Көзіндегі жаста тоқтап қалғандай. Асқар оған қарауға батылы жетпей жатыр. Ақыры ол әрен сыбырлады. Мен сенен бәрін жасырып шаршадым. Жазира ұзақ уақыт үнсіз тұрды. Кеудесі ауыр. Тынысы тарылып кеткендей. Асқардың әр жаңа шындығы оның ішіндегі бір сенімді сындырып жатқан. Бірақ соған қарамастан жүрегі одан алыстай алмай тұр. Осыны өзі де түсінбейді. Ол баяу орындыққа қайта отырды. Тағы қанша нәрсе бар. Дауысы тым шаршаңқы шықты. Асқар көзін жұмып қалды. Көп. Жазира ащы күліп жіберді. Керемет. Бөлме іші тағы тыншып кетті. Бірнеше минуттан кейін Асқар ақырын сөйлей бастады. Ербол ағай ақша ұрлаған жоқ. Жазира үнсіз тыңдап отыр. Ақшаны мен жоғалттым. Қалай? Асқар тамағын әренген еді. Несие жауып жүрдім. Қарыз көбейіп кеткен. Уақытша орнына қоямын деп ойладым. Жазира көзін жұмып алды. Бірақ бәрі ұшақ кетті ғой. Асқар басын баяу изеді. Тексеру келгенде қорқып кеттім. Ол әр сөзін ауыр айтып жатыр. Егер мойындасам, түрмеге кететін едім. Жазира оған қарап отыр. Алдындағы адамды аяй ма, жек көре ме? Өзі де түсінбей қалған. Сосын үндемедім бе? Асқар көзінен жас шығып кеткенін байқамай қалды. Ербол ағай бәрін өз мойнына алды. Жазираның жүрегі шымете қалды. Неге? Асқар ернін тістеп қалды. Себебі оның баласы оқуға түскелі жүрген. Сен жассың, өмірің алда деді. Жазира демін ішіне тартып қалды. Ал Асқардың дауысы дірілдеп кетті. Бір аптадан кейін қайтыс болды. Бөлмедегі ауа ауырлап кеткендей. Жазира көзін төмен түсірді. Енді Даниярдың ашуын түсінгендей. Кенет Асқар жылап жіберді. Баяу, үнсіз. Бірақ оның сол жылағаны Жазираның жүрегін одан сайын ауыртты. Мен жаман адам емеспін деп ойлағым келді. Жазира басын көтерді.
Бірақ барған сайын бәрін қотым шырдым. Ол әйелге қарады. Сені де. Жазира еріксіз көзіне жас алды. Соңғы күндері алғаш рет Асқардың ішіндегі шын өкінішті анық көрдік. Неге бәрін ішінде сақтай бердім? Асқар әлсіз күліп қойды. Себебі сен мені жақсы адам деп ойлағаным ұнайтын. Осы сөз Жазираны мүлде үнсіз қалдырды. Сыртта таң толық атып кеткен. Керезеден күн сәулесі түсіп тұр. Бір кезде есік жай ашылды. Ішке Күләш апай кірді. Бірақ бұл жолы ол оңай емес, Жазираға қарады. Әйелдің жүзіне ұзақ қарап тұрды. Сосын жай ғана: қызым, шаршадың ғой. Осы бір сөзден кейін Жазира өзін ұстай алмай жылап жіберді. Күләш апай оны құшақтап алды. Болды, жыламаш. Жазира сол құшаққа басын тығып, кішкентай баладай өксіп тұр. Ал төсекте жатқан Асқар оларды үнсіз қарап жатты. Сол сәтте оның көзінде бір қорқыныш пайда болды. Бәлкім алғаш рет. Жазира менен бір күні мүлде кетіп қала ма? Жансақтау бөлімінен шыққан соң, Жазира аурухананың ұзын дәлізімен жалғыз жүріп келе жатты. Аяқтар ауыр, басы мензен. Соңғы бірнеше күнде өмірі бірнеше рет төңкеріліп кеткендей. Бір бұрышқа келіп тоқтады да, қабырғаға сүйеніп көзін жұмды. Сол сәтте телефоны шырылдады. Бейтаныс номер. Жазира бірден көтерусі келмеді. Бірақ қоңырау қайта соғылды. Алло? Арғы жақтан әйел дауысы естілді. Сәлеметсіз бе? Мен Ербол ағайдың әйелі боламын. Жазираның жүрегі тарс ете қалды. Мен сізді тыңдап тұрмын. Дауысы дірілдеп шықты. Данияр бәрін айтып келді. Жазира көзін жұмып алды. Кешіріңіз. Арғы жақ үнсіз қалды. Сосын жай ғана: сізден емес, өмірден шаршадым. Бұл сөз Жазираның жүрегін ауыртып жіберді. Мен сізбен сөйлессем деп едім. Жазира не айтарын білмей қалды. Қазір ауруханадамын. Білемін, мен де осындамын. Жазира селк ете қалды. Не? Төменгі қабаттамын. Бірнеше минуттан кейін Жазира аурухананың шағын асханасына кірді. Терезе жанында отырған әйел бірден көзге түсті. Шашына ақ ерте түскен, жүзі шаршаңқы, бірақ көзінде әлдебір сабыр бар. Кел қызым. Жазира жайлап қарсысына отырды. Екеуі біраз үнсіз қалды. Сосын әйел күлімсірегендей болды. Менің атым Сәуле. Жазира басын изеді. Данияр ашумен кеткен шығар. Ол сіздерді жек көреді. Сәуле ауыр күрсінді. Әкесін қатты жақсы көретін. Жазира көзін төмен түсірді. Асқар кінәсін мойындады. Сәуле үнсіз шайын араластырып отырды. Мен оны бұрыннан білетімін. Жазира таңырқап барады. Не? Ербол өлерінің алдында бәрін айтып кеткен. Жазираның жүрегі шым етті. Сонда неге үндемедіңіздер? Сәуле әлсіз жымиды. Себебі күйеуім тыйым салды. Неге? Бір жастың өмірі құрымасын деді. Жазира көз жасын ұстай алмай қалды. Сәуле оған ұзақ қарап отырды. Асқар жаман жігіт емес, бірақ қорқақ болған. Бұл сөз дәл жүрекке тиді. Иә, Асқар өтірікші де болды. Қашты да, жасырды да. Бірақ дәл қазір Жазира оның ішіндегі өкініштің шын екенін сезетін. Сәуле баяу. Ал сен ше? Сен оны кешіре аласың ба? Жазира жауап бере алмады. Өйткені өзі де білмейтін. Сол сәтте асхана есігі ашылып кетті. Ішке Данияр кірді. Анасының жанында отырған Жазираны көргенде бірден тоқтап қалды. Жүзіндегі ашу қайта оянғандай. Анашым, сіз мұнда не істеп отырсыз? Сәуле орнынан тұрды. Біз сөйлесіп отырмыз. Данияр ащы күліп жіберді. Олармен сөйлесетін не қалды әлі? Жазира үндемей орнынан тұрды. Бірақ Данияр бұл жолы тура оның көзіне қарап: сіз оның шын кім екенін енді ғана біліп жатырсыз. Мен болсам 4 жыл бойы күнде көріп жүрмін. Асханашы қайта үнсіз қалды. Даниярдың жанарындағы мұздай ашу Жазираны тыққарып өткендей болды. Сәуле бірден: Данияр, жеткізенді, деді шаршаң күнмен. Бірақ жігіт тоқтартыр жоқ. Жоқ анашым, олар шындықты толық білсін. Жазира баяу: не айтқыңыз келеді? Данияр күліп жіберді. Асқардың ар ұяты енді оянған сияқты ғой. Сәуле қабағын тиді.
Балам. Не балам? Әкем өлгенде бізбен бірге болған жоқ қой ол. Жазираның жүрегі қысылып кетті. Данияр енді оған жақындай түсті. Әкем соңғы күнде ауруханаға қатынады. Жүрегі ауырып жүрсе де жұмыс істеді. Дауысы дірілдеп кетті. Себебі біреудің қарызын жауып жүрген. Жазира көзін төмен түсірді. Данияр тоқтамады. Ал Асқар, сол кезде қайда болды дейсіз бе? Ол ащы күліп жіберді. Әйеліңізбен қыдырып жүрген шығар. Бұл сөз Жазираның жүрегіне қадалды. Сәуле ашумен. Тоқтат дедім ғой. Данияр үнсіз қалды. Бірақ көзіндегі ашу басылар емес. Жазира асханадан шығып кетті. Тынысы тарылып бара жатты. Қабырғаға сүйеніп көзін жұмды. Басы айналып кеткендей. Асқардың күлгені, онымен армандаған күндері, үйлену тойы, бәрі көз алдына келді. Сол адамның ішінде осынша құпия болғанына сене алмай тұр. Ол палатаға қайтып келгенде Асқар ояу екен. Көзі бірден Жазираны іздеді. Қайда болдым? Жазира жауап бермеді. Жай ғана орындыққа барып отырды. Асқар оның өзгергенін бірден сезді. Не болды? Жазира үнсіз біраз отырды. Сосын ақырым. Сен ол кезде менімен жүргенде Ербол ағай қиналып жүрген бе? Асқардың жүзі сұрланып кетті. Ол бірден түсінді. Данияр айтты ма? Жазира көзін одан алмады. Рас па? Асқар жауап бере алмай қалды. Сол үнсіздік тағы бәрін айтып береді. Жазира кіріп жіберді. Бірақ бұл жолы күлкі емес, жан шауы секілді. Мен сені мүлде танымайтын сияқтымын. Асқар көздерін жұмып алды. Жазира, жоқ, тыңда. Дауысы тыныш шықты. Тым тыныш. Сол тыныштық Асқарды қорқытып жіберді. Мен сен үшін өзімді жоғалттым. Ар намысымды таптаттым. Күнде жыладым. Көзіне жас келді. Ал сен, мен білмейтін өмірмен өмір сүріпсің. Асқар әрең. Мен өзгергім келді. Бірақ өткенің кетпейді ғой. Жазира орнынан тұрды. Жүрегі ауырып барады. Маған ауа жетпей тұр. Ол есікке қарай беттегенде Асқар кенет орнынан көтеріле берді. Кетпе. Дауыс әлсіз, қорқынышқа толы. Жазира тоқтап қалды. Асқар көзінен жас шығып, сен кетсең, мен өзімді мүлде кешіре алмаймын. Жазира есік алдында қатып қалды. Асқардың соңғы сөзі жүрегін тіліп өткендей болды. Сен кетсең. Ол көзін жұмып керең тыныс алды. Шаршаған, қатты шаршаған. Бірақ дәл қазір кетіп қалуға да батылы жетпеді. Баяу бұрылып Асқарға қарады. Төсекте отырған ер адам мүлде әлсіз көрінеді. Бұрынғы сенімділігі жоғалған, қорғансыз. Жазираның жүрегі тағы босап кетті. Мен енді неге сенерімді білмеймін. Дауысы сыбыртай шықты. Асқар жанарын төмен түсірді. Білемін. Жоқ, сен білмейсің. Жазира көз жасын сүртті. Адам бір рет өтірік айтса, кейін қай сөзі шын екенін түсіну қиын болады екен. Асқар үнсіз тыңдап отыр. Әр сөзі оған ауыр тиіп жатқаны көрініп тұр. Бірақ бір нәрсе шын, деді ол ақырын. Жазира күле салды. Қағы қайсысы? Асқар көзін тіке қадады. Мен сені сүйемін. Жазира бірден жауап бере алмады. Осы сөзді қанша рет естіді. Бірақ бүгін басқаша естіліп тұр. Ауыр, шаршаған, кеш қалған махаббаттай. Сол сәтте палата есігі ашылып дәрігер кірді. Қолындағы қағаздарды қарап тұрып. Науқасты көп мазаламаңыздар, жағдайы әлі тұрақсыз. Асқар қайта жастыққа сүйенді. Дәрігер Жазираға қарап. Сіз туыссыз ба? Әйелі боламын. Дәрігер басын изеді. Ертең анализ қорытындысы шығады. Егер ағза бүйректі қабылдамаса, тағы қауіп туады. Жазираның өңі қашып кетті. Қайта операция керек бола ма? Мүмкін. Дәрігер шығып кетті. Палата іші қайта суып кеткендей болды. Асқар көзін жұмып жатты. Жазира оның жүзіне қарап отырып, кенет бір нәрсені түсінді. Ол Асқарға ренжіп тұр. Өте қатты. Бірақ қорқынышы бәрібір күшті. Оны жоғалтып алудан әлі қорқады. Кешке қарай Қанат қайта келді. Қолында пакет. Тамақ әкелдім. Жазира алғыс айтып орнынан тұрды. Қанат біраз үнсіз жүрді. Сосын кенет. Жазира. Иә? Мен саған ауыр сөздер айттым. Жазира таңырқап қарады. Қанат терезеге қарап тұрып сөйледі. Бірақ соңғы күндері сенің қалай жүгіріп жүргеніңді көрдім. Дауысы баяу шықты. Басқа ел баяғыда кетіп қалар еді.
Жазира ащы жымиды. Кейде өзінде неге кетпегенімді түсінбеймін. Қанат алғаш рет сәл жымиғандай болды. Себебі сен оны шын сүйесің. Осы сөзден кейін Жазира үнсіз қалды. Түн ортасына таман Асқар ұйықтап кеткен. Жазира терезе алдында тұр еді. Қала шамдары алыстан жылтырайды. Сол кезде телефонына хабарлама келді. Белгісіз номер. Егер Асқардың өткенін толық білгің келсе, ертең сағат 10-да ескі вокзалға кел. Жазираның жүрегі зу ете қалды. Төменінде бір ғана сөз жазылған еді. Жазира хабарламаға ұзақ қарап отырды. Қолындағы телефон ауырлап кеткендей. Асқардың өткенін толық білгің келсе, ішінде бір дауыс. Барма. Екінші дауыс. Сен онсыз да жарты шындықпен өмір сүріп жүрсің. Ол көзін жұмып, керен тыныс алды. Соңғы күндері шындықтан қашқан сайын бәрі одан бетер ушығып кеткен. Таңертең Асқар әлі ұйықтап жатқан. Жазира оның жанына жайлап отырды. Ұйықтап жатқанда жүзі бұрынғыдай тыныш көрінеді. Тура баяғы кездегідей. Ол ақырым ер адамның шашына сипады. Неге бәрі осылай болды? Асқар көзін ашпады, бірақ әлсіз қимылдап, оның қолын ұстап қалды. Жазира жүрегі шым етіп, көзін тайдырып әкетті. Сағат 10-ға жақындағанда ол ескі вокзалға келді. Бұл жер бұрынғыдан да сүремсіз көрінеді. Ескі орындықтар, тот басқан қоршаулар. Алыстан пойыз дыбысы естіледі. Мадина перронның шетінде тұр екен, қара пальто киген, қолында папка. Жазира жақындағанда ол бірден бұрылды. Келдің бе? Айтатын нәрсең не? Мадина үнсіз папканы ұсынды. Бұларды көрген соң өзім сінесің. Жазира қолын алды. Ішінде ескі қағаздар, түбіртектер, банк анықтамалары және хат. Сыртында Асқардың қолтаңбасы. Жазира жүрегі тарс ете қалды. Бұл не? Мадина көзін тайдырып әкетті. Ол маған жазған. Жазира хатты баяу ашты. Қағаз сарғайып кеткен. Асқардың таныс жазуы бірден көзге түсті. Мадина, мен сенің көзіңе қарай алмаймын. Жазираның тынысы тарылып бара жатты. Ол оқуды жалғастырды. Мен бәрін білдірдім. Ербол ағай үшін де, сен үшін де кінәлімін. Егер мен қасында қалсам, сен де бақытсыз боласың. Жазира көзін жұмып алды. Мадина баяу. Ол сол кезде бәрінен қашты. Бірақ кейін менімен танысты. Иә, Мадина ащы жымиды. Ол өзін жаңадан қылып көрсеткісі келді. Жазира хатты қысып ұстап тұр. Іші тағы ауырлап барады. Сен оны әлі жақсы білесің бе? Мадина бірден жауап бермеді. Сосын жай ғана. Мен бұрынғы Асқарды жақсы көрдім. Осы сөз Жазираның жүрегіне бір түрлі тиді. Өйткені өзі де қазір қай Асқарды сүйетінін түсінбей қалған. Сол сәтте Жазираның телефоны шырылдады. Қанат. Ол бірден көтерді. Е? Арғы жақтан үрейлі дауыс шықты. Жазира, тез кел. Не болды? Асқар жоқ. Палата бос тұр. Жазираның қолынан папка түсіп кете жаздады. Не дегенің? Қанаттың тынысы жиілеп кеткен. Медбике дәрі әкелуге кірсе, палата бос болған. Жазираның жүрегі зу ете қалды. Ол қайда барады? Білмейміз. Телефоны да өшірулі. Қоңырау үзіліп кетті. Жазира бір секундта күтпестен вокзалдан жүгіріп шықты. Не болды? Деді Мадина артынан. Асқар жоғалып кетті. Мадина да бірден өңі өзгеріп кетті. Ауруханаға жеткенде дәліз тағы астан кестен. Қанат ашумен медбикелерге айқайлап жүр. Күләш апай жылап отыр. Руслан бір жақта телефонмен біреулерге хабарласып жатыр. Жазира бірден палатаға кірді. Төсек бос. Асқардың күртесі жоқ. Тек жастықтың үстінде бір парақ қағаз жатыр. Жазираның жүрегі тарс ете қалды. Қағазды қолына алды. Қолтаңба Асқардікі. Саусақтары дірілдеп хатты ашты. Жазира. Көзінен жас бірден сырғып кетті. Мен сенің көзіңе күнде қарап тұрып, өзімді кешіре алмай барамын. Жазира демін ішіне тартып оқып тұр. Сен мен сүйдің, ал мен саған жарты шындықпен өмір бердім. Көзі бұлдырап кеткен. Мен шаршадым. Сен де шаршадың. Жазира басын шайқап. Жоқ. Жоқ. Дауысы сыбырдай шықты. Хаттағы жолдар жалғасып тұр. Егер мен кетсем, бәлкім сен қайта тыныс аларсың.
Жоқ, деді ол жылап. Қанат жүгіріп келді. Не жазыпты? Жазира қағазды түсіріп алды. Руслан көтеріп оқып шықты. Жүзі сұрланып кетті. Соңғы жолын дауыстап оқыды. Мені іздемеңдер. Палаташы тып-тыныш болып қалды. Күләш апай еміреп жіберді. Балам-ай. Жазира көз жасына тұншығып. Ол өзіне бір нәрсе істеп қояды. Руслан бірден. Жоқ, Асқар ондай емес. Сен оны қайдан білесің? Руслан үнсіз қалды. Өйткені соңғы күндері Асқардың жанары мүлде өзгеріп кеткенін өзі де көрген. Бірнеше сағат бойы іздеді. Полицияға хабар берілді. Достар шықты. Бірақ еш нәтиже жоқ. Кеш бата бастағанда Жазира аурухананың алдында жалғыз тұр еді. Қолы мұздап кеткен. Сол сәтте телефонына видео келді. Белгісіз номерден. Жазира бірден ашты. Видео қараңғы жерде түсірілген екен. Камера дірілдеп тұр. Бірнеше секундтан кейін Асқар көрінді. Жалғыз, әлсіз. Ол камераға қарап әрең сөйледі. Жазира, кешір мені. Жазираның жүрегі тоқтап қалғандай болды. Асқардың артында темір рельстер көрініп береді. Жоқ. Жазираның ерінен әрең шықты. Қолындағы телефон дірілдеп кетті. Видео жалғасып жатыр. Асқар камераға ұзақ қарап тұр. Көзі қызарып кеткен. Жүзі әбден жүдетті. Артында рельстерге жақын ескі шам жанып тұр. Желдің дыбысы естіледі. Мен сенен шаршағаным үшін кетіп жатқан жоқпын. Дауысы үзіліп шығады. Өзімнен шаршадым. Жазира көз жасын тоқтата алмай қалды. Руслан мен Қанатта экранға қадалып тұр. Асқар әлсіз күліп қойды. Сен маған тым таза махаббат бердің. Видео бір сәтке дірілдеп кетті. Ал мен оны ұстап тұра алмадым. Жазира айқайлап жіберді. Асқар, қайдасың? Бірақ видео жалғаса береді. Асқар көзін төмен түсіріп, егер бәрім қайта бастауға мүмкіндік болса, мен саған ешқашан өтірік айтпас едім. Алыстан пойыздың дауысы естілді. Жазираның жүрегі су ете қалды. Жоқ. Асқар камераға соңғы рет қарады. Мен сені сүйем, Жазира. Видео үзіліп кетті. Палаташы бірден ушу болды. Нөмірді анықтанда, деді Қанат бірден. Руслан телефонды қолыма алып. Видеодағы жерді танимын. Ол экранды қайта қарап шықты. Бұл ескі жүк станциясы сияқты. Жазира бірден, жүріңдер. Түнгі қала зулап артта қалып жатыр. Руслан көлікті бар жылдамдықпен айдап келеді. Жазира артқы орындықта жылап отыр. Қолында Асқардың хаты. Ол қайта соңғы жолды оқи береді. Мені іздемеңдер. Тек тірі болса болды, деді ол сыбырлап. Қанат үнсіз жұдырығын түйіп отыр. Бәлкім, алғаш рет інісінен айырылып қалудан шынымен қорқып бара жатқан шығар. Ескі жүк станциясы қараңғы екен. Айналада ескі вагондар тұр. Рельстер ұзаққа созылып кетеді. Жел гүлдеп соғып тұр. Жазира көліктен түсе сала, Асқар! деп айқайлады. Жауап жоқ. Тек алыстан пойыз сигналы естіледі. Руслан жан-жағына қарап, ана жақ. Рельстің шетінде бір адамның сұлбасы көрінді. Асқар. Ол пойыз жолының дәл жанында тұр екен. Жазира жүгіріп кетті. Асқар! Ер адам баяу бұрылды. Көзі шаршаған. Бірақ Жазираны көргенде өзгеріп кетті. Неге келдің? Дауысы тым әлсіз шықты. Жазира жылап жанына жетті. Сенсіз кетпеймін. Асқар басын шайқады. Мен бәрінді бақытсыз қылдым. Жоқ. Пойыздың жарығы алыстан көріне бастады. Руслан айқайлады. Асқар, жолдан шық. Бірақ Асқар қозғалмай тұр. Көзінен газ ағып кеткен. Мен өмір бойы қашып жүрдім. Жазира оның қолынан ұстап алды. Онда бұл жолы қашпа. Пойыз сигналы жақындай түсті. Рельстер дірілдей бастады. Асқар көзін жұмып алды. Ал Жазира оның қолын жібермей тұр еді. Пойыздың жарығы жақындаған сайын рельстер қатты дірілдей бастады. Жел күшейіп кетті. Жазира Асқардың қолын бар күшімен ұстап тұр. Маған қарашы. Асқар көзін әрең ашты. Көзіндегі шаршау тым ауыр еді. Мен шаршадым, Жазира. Дауысы үзіліп шықты. Мен де шаршадым, деді әйел жылап. Көз жасын сүртуге де шамасы жоқ. Бірақ сенсіз өмір сүре алмаймын. Пойыз сигналы құлақ жарады. Руслан мен Қанат жүгіріп жақындап келеді. Асқар, шық жолдан! Асқар артындағы жарыққа бір қарады. Сосын Жазираға. Сен мені неге әлі ұстап тұрсың? Жазира өксіп жіберді.
Себебі мен сені сүйемін, ақымақ. Осы сөзден кейін Асқардың жанары дірілдеп кетті. Бір сәтке оның көзіндегі қараңғылық сейілгендей болды. Пойыз енді тым жақын. Жер дірілдеп тұр. Жазира кенет бар күшімен оны өзіне қарай тартып қалды. Асқар әлсіз болғандықтан кепе-теңдігін жоғалтып, екеуі рельстен құлап түсті. Дәл сол сәтте пойыз зу етіп жанынан өтіп кетті. Жел екпіні екеуін қағып өткендей болды. Жазира Асқарды құшақтап жылап жатыр. Ал Асқар көзін жұмып, оның иығына басын қойып қалған. Руслан келіп екеуін ажыратпақ болды. Асқар, естідің бе? Асқар көзін баяу ашты. Тынысы ауыр, бірақ тірі. Қанат артқа бұрылып, көзін сүртіп алды. Мұны ешкім байқамағандай болды. Бірнеше минуттан кейін бәрі рельстен алысырақ отырды. Жазира Асқардың күртесін құшақтап алған. Қолдары әлі дірілдейді. Асқар үнсіз аспанға қарап жатыр. Түнгі бұлттардың арасынан ай көрінеді. Бір кезде ол ақырын: мен өлуге дайынмын деп ойладым. Жазира бірден: ондай сөз айтпа. Бірақ сен жылағанда ол көзін Жазираға аударды. Кет алмадым. Жазира көз жасымен күліп жіберді. Енді ешқайда жібермеймін. Асқар әлсіз жымиып қойды. Бәлкім бірнеше аптадан бергі алғашқы шынайы жымиысы шығар. Сол сәтте Руслан үндемей орнынан тұрды. Жазира оған қарады. Руслан қалтасына қолын салып біраз тұрды. Сосын жай ғана: мен кетейін. Қанат қабағын тиді. Енді не болды? Руслан ащы күліп қойды. Кей адамдардың арасында артық болып қалатынымды кеш түсіндім. Жазира үнсіз қалды. Руслан оған ұзақ қарады. Сол жанарда өкініш те, шаршау да бар еді. Бақытты болуға тырыс. Ол Асқарға бұрылды. Бұл жолы қашпа. Сосын артына қарамай кетіп қалды. Жазира оның ұзап бара жатқан бейнесіне қарап тұрды. Бәлкім алғаш рет Русланды аяп кеткен шығар. Түн ортасы ауғанда жедел жәрдем Асқарды қайта ауруханаға алып кетті. Жазира бұл жолы оның қолын бір сәтке де жібермеді. Ал Асқар көзін жұмып жатып әлсіз сыбырлады: үйге қайтқым келеді. Ауруханаға қайтып келгенде таң атып қалған еді. Дәліз іші тыныш. Тек түнгі ауысымдағы медбикелердің баяу қадамдары естіледі. Асқарды палатаға қайта кіргізгенде дәрігер қабағын түйді. Оған енді жүйкеге салмақ салуға болмайды, деді қатқыл үнмен. Жазира үнсіз басын изеді. Бірақ ішінде қанша дауыл болып жатқанын ешкім білмейтін. Асқар ұйықтап кеткен соң Жазира терезе алдына барып тұрды. Көз алдына рельстегі сәт қайта-қайта келе береді. Тағы бір секунд кешіксе, ол көзін қатты жұмып алды. Сол кезде артынан әлсіз дауыс естілді: Жазира. Әйел бірден бұрылды. Асқар оянып жатыр екен. Су берші. Жазира стаканды асығыс ұстатып жатып, қолының әлі дірілдеп тұрғанын байқап қалды. Асқар соны көріп, әлсіз жымиды. Қорқып қалдың ба? Жазира көзіне жас алып: тағы солай істесең, жек көріп бітем. Асқар күліп жіберді, бірақ жетелік қалды. Жазира бірден арқасынан сипады: жай. Асқар оның қолын ұстап қалды. Мен тірі қалғым келді. Жазира аң-таң болып қарады. Қашаннан бері? Асқар көзін төмен түсірді. Сен мені құшақтаған сәттен. Осы сөзден кейін Жазира үнсіз қалды. Жүрегі қайтадан баяу жылып бара жатқандай. Түске қарай дәрігер анализ қорытындысымен келді. Барлығы орнынан тұрып қалды. Дәрігер қағазға қарап тұрып: бүйрек ағзаға бейімделіп жатыр. Жазира демін ішіне тартып қалды. Бұл жақсы ма? Иә, бірақ толық қауіп өтті деуге ерте. Күлөш апай көзіне жас алып: құдайға шүкір. Асқар көзін жұмып, керен тыныс алды. Сол сәтте оның жүзіне алғаш рет аздап тыныштық келгендей болды. Кешке қарай палатада екеуі ғана қалды. Сыртта жаңбыр жауып тұр. Терезеге тамшылар тықсылдайды. Жазира үнсіз кітап ақтарып отырған. Бір безде Асқар ақырын: сен менен әлі кетпегеніне таң қаламын. Жазира кітапты жауып қойды. Кейде өзім де таң қаламын. Асқар әлсіз жымиып қойды. Сосын біраз үнсіз жатып: егер мен жазылып кетсем, бәрін түзеткім келеді. Жазира оған қарады. Нені?
Асқар көзін терезеге бұрды. Ербол ағайдың отбасынан кешірім сұраймын. Қарыздарын жабамын. Бәрін мойындаймын. Жазира ұзақ үнсіз отырды. Сосын жай ғана: бұл жолы қашпайсың ба? Асқар бірден жауап берді: жоқ. Жазира оның көзіне қарады. Бәлкім алғаш рет Асқар шынымен шындықпен өмір сүруге дайын секілді. Сол сәтте палата есігі жай ашылды. Ішке Данияр кірді. Бірақ бұл жолы оның жүзіндегі ашу бұрынғыдай емес еді. Ол үнсіз келіп, Асқардың төсегінің жанына бір конверт қойды. Анам жіберді. Асқар таңырқап қарады. Бұл не? Данияр қысқа ғана жауап берді: әкемнің саған жазған соңғы хаты. Палата іші бірден тып-тыныш болып қалды. Асқар конвертке ұзақ қарап отыр. Қолын созуға да қорқып тұрғандай. Данияр терезе жаққа барып тоқтады. Жазира оның жүзіне байғатпай қарады. Бұрынғыдай ашу жоқ, тек шаршау қалған. Асқар ақырын: ол хат жазды ма? Данияр басын изеді. Өлерінен бір күн бұрын. Асқардың саусақтары дірілдеп кетті. Конвертті баяу ашты. Ішіндегі сарғайған қағазды көргенде тынысы ауырлап кеткендей болды. Жазира үнсіз жанында отыр. Асқар хатты оқи бастады. Бірінші жолды көрген сәтте-ақ көзіне жас толып кетті. Асқар, балам. Ер адамның ерні дірілдеп кетті. Дауысын шығарып оқуға шамасы келмей жатыр. Жазира ақырын: оқышы. Асқар көзін сүртіп, әр сөзін әрем оқи бастады. Мен саған ренжіп жатқан жоқпын. Данияр көзін теріс бұрып әкетті. Асқар жалғастырды: адам кейде қорыққаннан қателеседі. Палата ішіндегі ауа ауырлап кеткен. Бірақ бір күні өзімнен қашудан шаршайсың. Асқар көзін жұмып алды. Сол сөйлем тура жүрегіне қадалғандай. Жазира оның қолының дірілдеп тұрғанын сезді. Асқар тағы оқыды: егер өмір саған тағы мүмкіндік берсе, адал өмір сүр. Данияр үнсіз жұдырығын түйіп тұр. Дауысы қарлығып кеткені байқалады. Асқар соңғы жолға жеткенде мүлде тоқтап қалды. Көзі бұлдырап кеткен. Мен сені жаман адам деп ойламаймын. Осы сөзден кейін Асқар өзін ұстай алмай жылап жіберді. Басынан бері жиналған ауырлық сыртқа шыққандай. Ол бетін қолмен жауып, үнсіз еңіреп отыр. Жазираның да көзіне жас келді. Ал Данияр алғаш рет Асқарға ашумен емес, аянышпен қарағандай болды. Біраз уақыттан кейін Асқар әрен тынышталып: неге маған бұны ертерек бермедің? Данияр терең тыныс алды. Себебі мен де әкем сияқты кешіргім келмеді. Дауысы ауыр шықты. Бірақ анам: ашумен өмір сүрсең, өзінде күйіп кетесің деді. Асқар көзін төмен сүрді. Мен сендердің өмірлеріңді құттым. Данияр біраз үнсіз тұрды. Сосын жай ғана: иә. Бұл сөз палата үшін қайта мұздатқандай болды. Бірақ ол сөзін жалғастырды: бірақ әкем сені кешіріп кеткен. Асқар көзін жұмып алды. Жазира оның өғінің тағы дірілдегенін сезді. Данияр кетуге бұрылды. Есікке жеткенде тоқтап: бір нәрсе айтайын ба? Асқар басын көтерді. Әкем өлмей тұрып, соңғы рет сен туралы айтты. Асқардың жүрегі тарс ете қалды. Не деді? Данияр баяу бұрылды. Асқар бір күні қатты өкінеді деді. Палата іші қайта үнсіз қалды. Данияр есікті ашып тұрып: қарасам, сол күн келіпті. Есік жай жабылып қалды. Палатада тек жаңбырдың дыбысы мен аппараттың баяу үні қалды. Асқар хатты қолынан түсірмей отыр. Көзі бір нүктеге қадалған. Жазира оның дәл қазір не сезіп отырғанын шамамен түсініп тұр. Кейде адамды жек көру оңай, ал кешірім одан да ауыр болуы мүмкін. Бір кезде Асқар ақырын: мен өмір бойы өзімді ақтап келіппін. Жазира үндемеді. Асқар хатқа қайта қарады. Қорыққаннан қателеседі. Ол ащы күліп қойды. Мен барлық қателігімді қорқынышпен жауыппын. Жазира орындықтан баяу тұрып, терезе алдына барды. Сырттағы жаңбыр саябырлап қалған екен. Сен әрқашан бәрін ішіңе тығатынсың. Асқар басын изеді. Себебі, шындықты айтсам, бәрі кетіп қалады деп қорқатынмын. Жазира көзін жұмды.
Ал ақыры сол өтіріктердің кесірінен бәрі кете жаздады. Асқар жауап бере алмады. Сол түні екеуі ұзақ сөйлесті. Бәлкім, алғаш рет бір-бірінен ештеңе жасырмай. Асқар балалық шағын айтты, әкесінің ерте қайтыс болғанын, анасына көмектесу үшін жасынан жұмыс істегенін, үнемі әлсіз болмау керек деп өскенін. Жазира үнсіз тыңдап отыр. Кейде адамды түсінген сайын, оны жек көру қиындай түседі екен. Асқар кенет күліп жіберді. Мен сені алғаш көргенде қорқып кеткем. Жазира таңырқап қарады. Неден? Сен тым таза едің. Жазира еріксіз жымиды. Ал сен өзіңді жаман адам санадың ба? Асқар біраз ойланды. Жоқ. Бірақ жақсы адам болуға тырысқан, шаршаған адам сияқтымын. Бұл сөз Жазираның жүрегіне бір түрлі тиді. Түн ортасына жақын Асқар ұйықтап кеткен. Жазира оның жанында отыр. Бір кезде телефонына хабарлама келді. Руслан. Ертең шетелге кетіп барамын. Жазира ұзақ қарап қалды. Тағы бір хабарлама келді. Соңғы рет кездескім келеді. Жазира көзін жұмып алды. Өміріндегі әр адам дәл қазір бір жарамен кетіп жатқандай. Таңертең ол аурухана ауласына шықты. Руслан көлігінің жанында тұр екен. Көзі шаршаңқы. Бірақ бұл жолы бұрынғы тәкаппарлығы жоқ. Жазира жақындағанда әлсіз жымиып, келетінімді білмедім. Мен де. Екеуі біраз үнсіз тұрды. Сосын Руслан ақырын: Асқар қалай? Жақсарып келеді. Руслан басын изеді. Көзінде өкініш анық тұр. Жақсы. Жазира оған ұзақ қарап: Неге бәрін сонша қиындаттым? Руслан ащы күліп қойды. Себебі кейде адам сүйген кезде ақымақ болып кетеді. Жазира үнсіз қалды. Руслан қалтасынан кішкентай қорапша шығарды. Мұнан саған алғам. Жазира бірден басын шайқады. Керек емес. Руслан жымиып қойды. Білемін. Ол қорапшаны қайта қалтасына салды. Сосын алғаш рет шынайы дауыспен: Сен оны бәрібір тастамайтыныңды басынан түсінуің керек еді. Жазира көзін төмен түсірді. Руслан көлігіне қарай бұрылды. Бірақ есікті ашар алдында тоқтап: Ол жолы рельсте сенің оған қараған көзінді көрдім. Жазира үндемеді. Руслан басын изеп: Ондай махаббатқа қарсы тұру мүмкін емес екен. Ол көлікке отырды. Қозғалтқыш дауыс естілді. Жазира оның ұзап бара жатқанын қарап тұрды. Бәлкім, бұл олардың соңғы кездесуі еді. Русланның көлігі аурухана ауласынан баяу шығып кетті. Жазира ұзақ қарап тұрды. Көлік бұрылысқа сеніп жоғалғанша. Сосын ғана терең тыныс алып тыма бұрылды. Ішінде бір дәуір жабылғандай сезім болды. Палатаға кіргенде Асқар ояу екен. Терезеге қарап жатыр. Жазираның кіргенін естіп бірден бұрылды. Қайда барып келдің? Дауысы жай шықты. Жазира сәл кідіріп: Сыртқа. Асқар оның жүзіне ұзақ қарады. Бір нәрсені сезгендей: Русланмен кездестің бе? Жазира таңырқап қалды. Қайдан білдім? Асқар әлсіз жымиды. Сенің көзіңнен байқалады. Жазира орындыққа отырып: Ол кетіп бара жатыр екен. Асқар үнсіз қалды. Бірнеше секундтан кейін ғана: Сені сүйді. Бұл сөз қызғанышпен емес, шаршаған шындықта айтылды. Жазира көзін төмен түсірді. Иә. Асқар терең тыныс алды. Ал сен ше? Жазира бірден басын көтерді. Не? Оған бір нәрсе сездің бе? Палаташы тып-тыныш болып кетті. Жазира жауап іздегендей терезеге қарады. Русланға жаны ашты ма? Иә. Оны түсінді ме? Бәлкім. Бірақ жоқ Асқар. Дауысы анық шықты. Мен тек сені сүйдім. Асқар көзін жұмып алды. Сол сәтте оның иығынан ауыр жүк түскендей болды. Күндер өте бастады. Асқар баяу қалпына келіп жатты. Бұрынғыдай емес, бірақ жүзіне қан жүгіре бастаған. Жазира күнде жанында. Кейде үндемей отырады, кейде ұзақ сөйлеседі. Екеуі бір-бірін қайта танып жатқандай, өтіріксіз, жасырын нәрсесіз. Бір күні кешке Асқар кенет: Үйге шыққан соң бір жерге барамыз. Жазира кітаптан басын көтерді. Қайда? Асқар біраз үнсіз қалды. Ербол ағайдың қабіріне. Жазира жүрегі шым ете қалды. Асқар жанарын төмен түсірді.
Қанша жылдан бері бара алмай жүрмін. Дауысы дірілдеп шықты. Қорқатынмын. Жазира баяу оның қолынан ұстады. Бұл жолы жалғыз бармайсың. Асқар алғашқы рет шынайы күлімсірегендей болды. Бір аптадан кейін дәрігер Асқарды шығаратынын айтты. Күләш апай қуанып жылап жіберді. Қанатта күлімсіреп, ақыры үйге қайтасың інім, деді. Ал Жазира ішінен қорқып тұр. Өйткені аурухана қабырғасының ішінде олар тек тірі қалуды ойлады. Ал сыртта шынайы өмір күтіп тұр. Адамдардың сөзі, өткеннің ізі, сынған сенім. Сол кеште Жазира палатаны жинастырып жүрген. Асқар оны үнсіз бақылап отырды. Бір кезде ақырын, Жазира, иә, егер сен бір күні мені кешіре алмасаң, мен түсінемін. Жазира тоқтап қалды. Асқар көзін тайдырмай қарап отыр. Бірақ мен қалған өмірімді саған өтірік айтпай өткіземін. Жазира оған ұзақ қарады. Сосын жай ғана, мен де қайта үйреніп жатырмын. Нені? Саған қайта сенуді. Күздің салқын күні еді. Аспанды сұр бұлт жапқан. Жазира мен Асқар үнсіз зират ішінде келе жатты. Қолдарында ақ гүл. Екеуі де көп сөйлемейтін болып кеткен. Бірақ бұрынғыдай ауыр үнсіздік емес. Ішінде шындық бар, тыныштық. Ербол ағайдың қабірінің алдына келгенде Асқар тоқтап қалды. Аяғы жүрмей қандай. Жазира оның қолын ақырын қысты. Асқар баяу тізерлеп отырды. Қолындағы гүл дірілдеп тұр. Көзінен жас үнсіз сырғып кетті. Кешіріңіз мені. Дауысы әрең шықты. Мен сіздің жақсылығыңызды кеш түсіндім. Жел баяу соғып өтті. Жазира көзін төмен түсіріп тұр. Ал Асқар алғаш рет өмірінде ештеңеден қашпай тұрған еді. Қабірден шыққан соң оларда Сәуле апай мен Данияр күтіп тұр екен. Ауада ауыр тыныштық сезілді. Асқар жақындап келіп, басын төмен түсірді. Мен сендердің алдарында өмір бойы қарыспын. Данияр ұзақ үнсіз тұрды. Сосын жай ғана, әкем сені баяғыда кешіріп кеткен. Асқар көзін жұмып алды. Ал сен? Данияр ащы жымиып қойды. Білмейін, бірақ енді жек көріп өмір сүргім келмейді. Бұл кешірім емес еді, бірақ алғашқы қадам болатын. Арада бірнеше ай өтті. Қыс келді. Жазира ас үйде шай құйып тұр. Терезе сыртында ақ қар баяу жауып жатыр. Үй іші тыныш. Асқар енді бұрынғыдай емес. Баяу сөйлейді. Көбірек ойланатын болып кеткен. Бірақ өтірік айтпайды. Бір күні кешке ол үстел үстіне ескі қорап қойды. Жазира таңырқап, бұл не? Асқар күлімсіреді. Бар қарызымды жауып бітірдім. Жазира көзіне сенбей қарап қалды. Қалай? Пәтерді саттым. Көлікті де. Сосын жай ғана. Енді бәрін нөлден бастаймыз. Жазираның көзіне жас келді. Бұрын ол бай өмірді армандайтын. Қазір оған тек тыныштық керек екенін түсінген. Сол түні екеуі балконда ұзақ отырды. Қала шамдары алыстан жарқырайды. Асқар Жазираға қарап, сен сол күні рельстен мені неге тартып қалдым? Жазира жымиып қойды. Өйткені сен әлі жазылып үлгермеген едім. Асқар күліп жіберді. Бірнеше секундтан кейін ақырым, ал сен ше? Немен ше? Сенің жараң жазылды ма? Жазира ұзақ үнсіз қалды. Сосын жай ғана, кей жара жазылмайды. Бірақ адам онымен өмір сүруді үйренеді екен. Асқар оның қолын ұстап алды. Бұл жолы екеуі де үндемеді. Өйткені кейбір махаббат бақытты болмайды. Бірақ бәрібір шынайы болады. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Әңгіме ұнаса лайк басып қолдау көрсетіңіздер. Жазираның Асқарды кешіргені дұрыс болды деп ойлайсыздар ма? Сіздер Асқардың орнында болсаңыздар не істер едіңіздер? Өз ойларыңызды комментарийге жазып кетіңіздер.